باي سلم. Guys, kill him. I'm sorry. Bolla. What happened again? Асылзат апай, жалқаусыз. Байғыз сияқты еңбектену керек бірінші кіру үшін. Енді, Нұрлантай, Варшавадан сен кірем дегенше уақыт кетеді ғой. Ал байғыз линияның түбінде отыр. Бақытбек Пақырай, Бақытбек Пақырай, афишаны оқымаған екесің ғой. Бір екі минуттан кейін бастаймыз. Ана Анкарадан Фатима ханым кірді. Не қызық болып жатыр ма жақта деп. Эфир не туралы деді. Ай, Ботажан, ай, Ботажан, ай. Қатырасыңдар сендер. Шай жоқ па дейді. Шай бар, бейбі жоқ. Так, Санжар Ходжам, кейметлі кардешім бенім дейді. Сенінлі бе чалшыманарлы хәр заман құрыр дұйорым дейді. Чок дуа едіорым. Аллах елінің ачығасын. Рахмет, Фатима ханым. Ху, хай ғо. Шифре. Шифре келімеміз ху, хай. Эфир Бекмұхамет туралы дейді. Қарақтармай. Бекмахан туралы десе, Бекмахан. О, Жездіден Арғынның қыздары кірді. Ақтөбеден Төртқараның қыздары кірді. На Т9 деген жүдә жақсы тау болды. Осыны асыл затты үйреніп апты. Қате затты мынауың не десең, Т9 ғой деп отыра береді. Не бар, не жоқ дейді. Танырсы бар, ширк жоқ деп айтады ондай кезде. Бақытбек Пақыр.
Анжақ бар көріп күгін екесің ғо, ноқталанған тарихшыны. Кеше бір қыз маған жекеме шығып, әбден ұрсып еді. Тыныс белгілерін дұрыс қоймайсыз, тырнақшаға алмай жасасыз кітаптың атын. Қате-қате жазып адам шатыстырасыз, не бұл деп. Сол ойыма келмеп тосында, жаңағы. Асыл затпен жаңағы подружкасының сылтауы. Т9 деп отыра беру керек. Қашан бастайсыз дейді, абзал бір ауыз сөзін. Кеттік о заманда. Так, басындағы оқиғаға біз көп тоқталмаймыз балалық шағына. Бізге ол жағы қызық емес қазір. Бұның қызығы бізге 51 жыл. Біз тез-тез 51 жылға дейін жетіп алуымыз керек. Оқиға қайнау үшін негізгі бүкіл оқиға сонымен болып отыр. Жалпы сіздер мына қазір Қазақстанда көріп көңілдерің толмай, мына қоғамдағы ырың-жырың дау-дамай, жа неше түрін көріп отырсыңдар ғой жаңдай. Мына ортасын ұстай алмай атады ғой. Қазақтар, дінге қарай кетеді, адамгершілік қуамыз, иман қуамыз, ахиретті де түгендейміз, дүниені де түгендейміз деп. Сөйтіп тағыны өзінің тарихи тізбегіне жалғанамай қалады тағыны, олар мына Ближний Востоктан келетін надан идеялардың бәрін жаңа әйел адам үйту керек, ол еріне бағыну керек, андай болу керек, оқымау керек, бүкіл ғылым Құранда тұр дей ма, Құдай самасын өстіп адасып шатасып нәтижесінде олар өздері сол кие тұтып төбелеріне қойып ұстанған қасиетті діндеріне сөз тигізеді. Яғни дінді тұтынбайтын тарап олардың надандығын сынайды. Иттерсін басына қаптайды. Осы сен дініңді де өзіңді кітабыңмен қосып құрту керек дейді. Сен мына тұрмен бізді Ауғанстан қыласың оңбаған. Біздің қыздардың бәрін сен орап атсың деп. Ол бишаралар басында жап жақсы жолға түскісі келді дағы қандай жағдайға түсіп қалды. Енді бір тарап шығады. Біз тек ғылым қуамыз, Қазақстанды көтереміз дейді. Сөйтіп тағы біраз уақыттан кейін Америка бар ма, Европа бар ма, батыс бар ма, Ресей бар ма, бір жаққа барып, мынандай ғылым қуып, білімді болып келетін Назарбаев университетін бітірген шынымен де барында талантты, жігерлі, жанып тұрған жігіттер бар. Бірақ олардан да сен жартып пай ала алмайсың. Не үшін? Себебі нигилизм көрініп кетеді олар. Келет тағыны Абайдың рекламасы жақсы болған, содан не қып біткен, атак Абай қазір туса ол никто болар еді, бізде орыстың оқуын оқы деп айтты, орысшылық содан басталды, тағы осында, әй жағы, өзінің тарихында нағы осында жағдайға түскенін білмегеннен кейін, оқымағаннан кейін, үйренбегеннен кейін, енді кінәлайды алмайсың, себебі мемлекет олардың осы өзінің тарихын білуге жағдай жасамайды. Мектепте ол оқулықтар жоқ, ол айтылмайды. Жаңағы бедеу сәрсеге сияқты ілуде біреу шығып, бүкіл өмірін арнап, олар туралы айтып, жазып күрессе де, олар не эфирге шыға алмайды. Ол журналистерге қызық емес, мысалы олардың әңгімесі. Кітап шығарса, оларды алдап 500 тиражбен шығарып қояды. Сосын олар өзінің тарихынан кесіліп қалады тағыны, нигилизм көрініп алады тағыны. Біз жаман атты қағып қойып кеткенбіз ғой ше. Ей, сен Американы айтса, ей, Американы. Сөйтіп тағы табына береді. Басы енді қызығушылықпен, ол жақта мынандай озық өнер бар, сол жақтағы озған ғылымды осы жаққа Қазақстанға алып келсе, Қазақстан жақсы аяққа тұрар еді деп айтып бастайды. Бірақ уақыт өте келе қызды-қызды-қыздымен олар ақырында өзінің нигилизмнің қақпанына түскенін білмейді дағыны. Өздеріне жаңда культурный суицид жасай бастайды. Өзінің мәдениеті өзі мансұқтайды, домбырасын кекетеді, кілемдерін кекетеді, дәстүрді мұқатады, дінін іске алғысызылады. Вообщем, мына жағы дінге ұрынғандар мынандайға бар ұрынды, мына жағы келді нигилизмге ұрынды. Сонымен ортада біз тұрмыз, көзіміз жәудіреп жетім баладай, жәутен кетіп, қай жаққа ерерімізді білмей. Сөйтіп тұрғанда ортадан 99 өтірік коучтарына бір бәлелер шықты. Вообщем, жаңағыдай мына сендерді қазір тіреліп тұрған бүкіл миларындағы қиындық карма деді ма, ата бабаңнан келе жатыр деді ма, ойбай не қайдағы жоқ бәлең бәрі мусордың интернет әлеміндегі бықып сықып бүкіл дүниені шарлап тілде бір тілден бір тілге аударылып жүрген қандай эзотерикалық жөн жосығы жоқ, ешқандай академиялық бір зерттеуі жоқ, бір эмпирикалық бір несі жоқ, эпистемология жоқ, қойыртпақ ақпараттың бәрін алып келді дағыны.
Чо, үйіңді қиындық болып жатыр ма? Шешеміз, карма. Ол үшін проблемадан құтылып, мынандай семья болғыңыз келсе, төмендегі батырманы басамыз да, менің жабық семинарыма қатысамыз. Орын аз қалды қыздар, тез-тез жазынамыз. Сетті бүжік-бүжік-бүжік. Енді, бұдан қалай шығамыз? Тарихи тізбек деген бұл. Мынау арқылы шығамыз. Білу керек оқиғаны. Мына қазіргі жағы батысқа бар оқып келген жігіттердің де тұйыққа тіреліп қалғаны. Мына таяу шығыстағы руханиятты алып келеміз деп надандық қорынып қалғандардың и содан екі жақтан да көңілі қалып ортасында қандай бір жарқын идеяға ұмтыларын білмей далбасылап қыздар өзіміз үшін өмір сүреміз деп далбасылап қаңғып күш қуатын ақшасының бәрін қыдыруға қаңғуға салып жіберіп қартайған кезінде пик жалаңаш құйрығымен топыраққа отырып аузыма шаң-шаң болып қарттыққа дайындықсыз кіріп абыройсыз өлімге қарай кететін жағдайға түседі. Енді шығу керек осыдан. Шығу үшін бұл қателік қай жерден кетті, қай жерден үзді бұны бұлар. Енді сіздер шу тағаласыздар, 37-те осындай болды, репрессия ашық. Жақсы, жақсы, он біледі екенсіздер. Ол айтылып жатыр, алаштанушылар айтып жатыр, ашаршылықта айтып жатыр, иә? Күштер жеткенге дейін. Бірақ мен өзім соңғы бір жылда ғана әрең дегенде оқып, үйреніп, сәл бір шетін түсініп, ах, атаңа нәлет, ай, атаңа нәлет, ай, гәп, мына жерде екен ғой, мына жерден кеткен екен ғой деп өзім әзір осыған түстім. Соған қарап білдім аналардың, ана қуғынбайлардың былай оқытсаң да, былай оқытсаң да жаңағыдай ортасын ұстай алмай ұшып кете беретін себебі мынадан болып жатыр екен ғой деп сонымен түстік бұл ізге. Енді оқиға қалай болады? Жақсы, 32 болды, біраз 2 миллионнан аса адам өліп кетті қазақтар. 37 келді, бәленбай мың адамды атып қырып жіберді. Бірақ 41-ші жыл болады. 41-ші жыл болған кезде біз 41-ші жылда біздің миымызға Советский Союздан бастап Ұлы Отан соғысы, Ұлы Отан соғысы, Ұлы Отан соғысы, соғыс болды деп айта беріп, айта беріп, айта беріп осы жерде эфирде отырған, тыңдап отырған адамдардың бәрі 41-ші жылдан бастап сол 51-ші жылға дейінгі аралық тек қана соғыспен байланысты, соғыстан келген майдангерлер, ол кезде Қазақстанда ешқандай оқиға болған жоқ, бәрі күш қуаттың бар соғысқа кетіп қалған сияқты. Сол дәуірде адамдар миында тек қана Ұлы Отан соғысымен ғана ассоциация жасайды, болып жасай алмайды. Ал егер мына кітапты оқитын болсаңыз, қазақтың ұлтшылдықтың ұлттық мемлекет құрамыз деп нақты іске барғаны, өрлеп гүрілдеп көтеріліп бүйтіп шығып кітаптарын патырлап шығарып қоғамға қатты ықпал ететін кезеңі дәл сол соғыстың кезеңі. Қызықты қараса сен, осы адам сене ме мысалға? Бұл ұрымтал сәтті ұлттың пайдасына шешіп кеткен данышпан адам, ол мың жылда бір туатын, жалпы жер планетасында өте сирек кездесетін адам, ол Қаныш Сәтбаев. Мына оқиға Қаныш Сәтбаевпен тікелей байланысты. Бұл дүрбелеңге түсіп елдің бәрі соғыста биғатып ойбай не істейміз деп жатқан кезінде не істейсің, соғысты жеңеді ғой, бәрібір күш біз жақта, тәке-тәк. Олар сол соғысып жатқан кезде давай мына тілді істеп жіберейік дейді, тағы сатырлатып мына жақтан академия құрады ғой. Жарайды, енді біз Қаныш Сәтбаевқа қазір тоқталмаймыз. Біз енді өзіміздің қазір мәселемізді шешіп алайық. Мына үйімізге кіріп кеткен берекесіздік, мына бала шағаның нигилизмге ұрынуы, мына қазақ тілінің буксовать етіп қалуы, мына діншілдердің надандыққа кіріп кетуі, соның бәрін қаяқтан тарқатып проблеманың қай жерден басталғанын біліп сосын қалай реттейміз. Енді бүгінгі әңгіме Медеу Сәрсеке жайында болып жатыр. Медеу Сәрсекенің мен үйіне барып қаламын 2025 жылы бір ғайыптан тайып. Отырады да маған Қаныш Сәтбаев туралы әңгіме айтады дағыны, сосын енді ол әңгімені айтпаймын, ол әңгімені айтсам қазір сендер дайын емессіңдер, ол қою құмарлы әңгіме ішіңді өткізіп жібереді, оған сәл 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 дайындалып дайындалып о күзге таман айтамын ол әңгімені. Сөйтті дағыны, сен бала момо сияқты әңгімені жақсы тыңдайтын бір құлағың тесігі бар бала екенсің, кел мен саған бір кітап бағдар етейін деді дағыны. Содан сол жылы шыққан кітабын Мұқталанған тарихшыны берді маған, мә мынаны деп. Сонымен мен бұны алдым да жақсы дедім да бірінші ана кітаптарын оқып алдым. Енді ол сұмдық, ананы оқысаң ойбай мына қалай документалист бүкіл өмірін арнап соған жүре берген. Соған мына кітапты оқып сол кезде барып картина айқындалды. А міне сонымен әңгіме былай болады. Бұл Бекмахан 15-ші жылы, болмаса кейбір енді жыл санау бойынша 16 жыл туды деп айтады, бізге бәрібір бір жылдың арысынан берісінен 15-те туысын, мен Википедияда 16 деп береді. 15 деп береді, кісілер 16 болуы мүмкін дейді.
Содан енді ол 16 жыл туған адамдардың бәрін баянауылда туған. Ол бәрі белгілі әңгіме. Ең ауыр жылдар, яқта революция болып жатыр, яқта Амангелдінің көтерілісі болып жатыр, ақтар мен қызылдар жүріп жатыр. Тура сол жерден былай қарап Семейге жағына қашқан ақтың офицерлері өтіп жатыр. Олар кетіп бара жатыр, малдарды айдап кетеді. Олар мен бандалармен атысып, ой-ой, бейтіп атқан кезінде бұлар дүниеге келіп жатады. Сондықтан не керек? Жартып оқи алмайды, үйтіп-бүйтіп бұл жағы ауылдарына келген бір-екі жыршы әңгімелерін тыңдап, ауылдағы енді ақсақалдардың құнарлы әңгімесімен қоректенеді, басқа не істейді енді. Сөйтіп тағы ауыл мектебіне барып, өрін тырбаңдап, өзінің өлермендігімен анна мұннан жұлып оқиды, бір қарындасы бар, ол шешесінің қасында, туған ағасы бар, ол 23 жасында үйленеді, артынша өліп қалады, өте көз ашық әдемі жігіт болған. Сонымен не керек, бұл сөйтегі жергілікті властьтан Семейге барып оқуға рафақ қойын сөйтегі. Соған не алып алады? Путевка. Сөйтіп қасында екі баламен кетіп қалады. Сөйтіп сол жаққа барып оқып жүрген кезінде ашаршылық болып кетеді. 32 жыл. Сөйтіп бұл Семейде жүрген кезінде сол ашаршылықты бұл кезін сипаттап айтады. Ойбай, мен анандай сұмдық сойқанды көрмеппін деп. Ана жан жақтан бытырап қалаға қарай қашқан кезінде малының бәрін тартып алған. Енді ол бір жете алатындары ғана жетеді ғой, енді ана жерге күші баратындары. Сонымен сүрініп-сүрініп үйтіп-үйтіп-үйтіп. Соны айтады, Құдай салмасын ана Семейдің ішін аш жалаңаш іскелет адамдар кәдімгі көбейіп жатыр, көбейіп жатыр, көбейіп қаптап кетті дейді бір кезде. Сонда ол ана қолдарын жайып бір нан бер нан бер деп ақырын сөйлеуге де шамасы келмей жаңағыдай стол болады, ұстап ұстап тұрады да сол жерде құлайды құлайды. Оған мынау қайдан келді, бұдағы өліп қалды деп жатқан адам жоқ. Сол мыналар тұрады, не болып жатыр мынау дейді ғой. Сонымен жайлап әңгіме шығады, ей жігіттер осылай да осылай, мына Калашекин деген хайуан мына жерде осындай да осындай колхоздастырамын деп мына елдің бәрін қырып жатыр мына 31-ден бері. Содан бұлар тұрады тағы не істейді, онда мынаны ауылға барып құтқарайық үйтейік бүйтейік дейді ғой. Сол кезде бірақ баянауылдың тағы бір жігіті болады көз ашық, ол врач әйелде өзі өте сондай ақсүйек адамдар. Ол тұрады да бұлар өзі жап жас балдар ғой, оны 15-16-тағы, бұларға айтады тиші отырыңдар дейді. Семейден аттап басып шығушы болма. Қазір мен шығатын болсаң, я өзің жүре алмай өліп қаласың аштан. Я сен біреу жеп қоюы мүмкін. Сондықтан қазір сен барып біреуді құтқаратын жағдайда емессің. Сен қазір өзіңді құтқарып, осы жерде өзің тірі шықсаң, саған сол былай жетеді айналайын. Өте шынымен трезвый, рациональный ақыл берген, соның арқасында қалып қояды. Соны тұрады тағыны бұл Семейдегі оқуды бітіреді тағыны, мен енді үлкен оқу оқимын демей ма? Бұл тағыны бұл 38 жылы ғой деп ұмытпасам, неге келеді? Каспиге келеді. Қазпи, қазақ педагогикалық өзден институт қой, қазір университет қойды ағу. Сонымен не керек ол жерге келеді, келген кезде бұның Дихан Әбіліп деген жерлесі бар, атақты ақын жазушы әдебиетші ойында. Ол бұның туған ағасын бірге дос, бірге оқыған. Сонымен ағасы өліп қойғаннан кейін Дихан жағалап келеді де, сосын о деп екеуі құшақтасып көрісіп не болды дейді, осылай да осылай оқуға келдім, оқу болса. Сосын тұрып та айтты, тоқтай тұрды сен бала деп айтты, неге деп еді. Қазір ойнайтын нәрсе емес, өте жағдай апасыны. Я Асылбек Сейітов қой деп ол врач деп жазып отыр мына жерге. Асылбек Сейітов дұрыс айтады. Баянауылдың жігіті. Сонын соның ақылымен бұл роман қалып Алматыға келеді. Сосын Дихан Әбіліп айтады, тоқтай тұр бала дейді. Қазір заман, саясат деген ойнайтын нәрсе емес. Сен төренің баласы емессің ба? Я төренің баласымын. Төренің баласы болсаң, ерте ма, кеш пе, мына жерден бір баянауылдың бір қазағы табылады. Сосын ол тұрады тағыны мынау төренің тұқымын деп ерте ма кеш пе сені көрсетеді. Олай болатын болса оқуыңа да кіресің, өзің де қаласың жайыңа сотталып. Көрмейсің ба ана өткенде Қаныш Сәтбаевтың өзін аналар қалай қыс жіберді ана жерде отырып. Сонымен в общем тыныштық керек дейді ғой, сен бала давай. Қай дейді ғой, Қытайғанда қай қатайын дейді. Қазір мен сені алып барамын дейді тағыны бұларға оқу ағарту министр ма? Кадрлар дайын дедің, соған алып барады да ойбай несін айтасың, керемет бір Россияда оқу болып жатырсың, сол Россияға барып оқып келсейші, не істейсің бияқта жүргенде деп. Сол мақұл дейді. Мен тағына қайға барайын дейді ғой, Тамбов деген қала, мынандай өтірік анау жаңағы отырған чиновник, Тамбов деген қала, білесің ба сен, егінің бірі оқиямайды ол жақта, андай қала, мында алдап алдап. Сонымен Ермұхан Пақырды өзі ана жақта Семейден ағырып ашып әрең келген баланы оқу оқимын деп алады, Тамбовқа жіберді. Ол атта пойызға билет алып, өмір көрмеген Россияға қарай кетпей ма? Соны Тамбовты іздеп барып табады, барса жаңағы өзі жаңадан ашылған институт, оның сөйтсе ИСФАГы жаңадан ашылған, оның мұғалімдері де жоқ, оның былай
базасы болимен енді. 32-нің ашаршылығынан келген Бекмахамқа соның өзі әлдеқандай болып көрінді дейді. Содан енді бір ақ жыл ма, екі ақ жыл ма оқыды дейді, оның оқытатын шамалары жоқ. Сосын айтты деп қой сен, жерде не болмайды, мына Воронежде не болып жатыр? Сен давай, короче, Воронежге тай. Сол жақта оқисың сен, оқуыңды жалғастырасың. Сонымен не керек? Мұны тағдыр деген қызы. Там болыптан Воронежге кетіп қалды. Сонымен барады, барғаннан кейін қараса, ол жақта уже жағдай жақсы, кішкене дамыған ана қала. Сөйтіп Құдай сақтап, оған Москвада оқып келген ұлты латыш Ян Зутис деген мынандай ғалым кезде тарих. Оның қазақтарға симпатиясы өте жақсы екен. Ол енді бір шетінен ойлаймын, енді анау түріктердің, қыпшақтардың, ана Алтын Орданың тарихын біледі ғой ана бәле. Сонан отырып алды, жүрсің мен саған Орта Азияда қыпшақ аталарын туралы мынандай әңгіме айтып беремін, үйіне тұрып тамақ беріп, шай беріп, оның үстіне мынада өте ықыласы жанып тұрған бала оқысы келіп тұрған. Сонымен екеуінің арасында мынандай ілішки байланыс орнайды ғой, в общем. Сонымен екеуі ойда әңгімені жіберіп, анау қайда жоқ, Алтын Орда, Ноғай, Қырым хандығы, Өзбек хандығы, бәлен, пәшін қызықтырып жатып, мынау аузы ашылып отыр ана жерден. Сонымен не керек, бұл жаңағы латыш бұны қайрайды. Содан ол ана жақта деп қайралып, академиялық тарихты үйреніп жатқан кезінде бір күні ойда жоқ та, бұл жатақханада ма үйінде ме бір жерде отырса, о құданың құдіреті, түрі қазақтан алмайды, біреу кетіп барады үлкен кісі Воронежде, о алла алла, сол қайтып келуін күтіп отырды дейді. Содан бір кезде жаңағы кісі қайтып келе жатыр еді дейді, өте интеллигент екен дейді. Бұның алдына шықты, ассалаумағалейкум, уаалейкум ассалам, қай туғансың деп айтты. Осындай осындай, мен осындай баянауылдың жігітімін, руым төре, тарих факультетінде оқимын, Воронежге келдім деп айтты дейді. Жақсы, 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 жақсы деп сосын осындай да осындай Семейде баянауылдық ағам болған жаңағы Сейітов Асылбек деп еді, анау танитын болып шықты дейді. Ана врач па? Білемін, оны баяғыда біз Орынборда анау қазақ, тұңғыш қазақ құрылтайында бірге болғанбыз. Ол кейіннен саясаттан кетті дағыны, мен тек алаңсыз медицинамен айналысам дедім, дұрыс деді, тірі қалу керек қазір деп айтты дейді. Содан сен мен білесің ба кім екенімді деп тоқта деп айтты дейді. Мен атым Халел деп айтты дейді. Менің пәмилам Досмұхамбетов. Мен кіші жүздің тумасымын, жайық бойында өстім дейді. Содан мен Санкт-Петербургтың императорлық әскери медицина академиясын 1909 жыл үздік тамамдап әскери дәрігер болып біраз жыл еңбек еттім. 1000 сомнан астам жылдық жалақысы бар. Ол кезде 5 сомға 1 жыл қалуға болады. Демек менің жылдық табысым 200 жылқы. Кеңкілдеп күлген Халекен кенет басын шайқады. Сол жұмыстан мен өзім тіленіп ел ішіндегі қарапайым қызметке ауыстым. Бұл 1913 жыл еді. Өткені бәз баяқша бақсы балгерге неше түрлі қағылған соғылған емшілердің өтірік бопсалауымен ғұмыр кешкен сормаңдай халқының жұқпалы ауырлардан қынадай қырылғанын көріп соны бақылаушы болуға төзе алмадым, ақыры соңы мынау болды деп айтты. Қара, Санкт-Петербургтағы үлкен военный медицинаның академиясын қызыл дипломға бітірген мына қазақ Халел Досмұхамбетов тұрғанда айтқан, мына жақта жүре берген не істейміз, құржа орыстың қыздарымен бүйтіп жаңағы хи-хи-хи болып ақша тапқанымызға мәз болып, ана жақта бейшара қазақтар өліп жатыр, медицинаның жоғынан кетейік, ауылға барайық та оқытайық, маман дайындайық, ана құтқарайық. Енді ол кездегі медицина деген не енді? Егер жаңағыдай көз тиген бірдеңе ішідеңе болса жақсы, оны молдалар шірткі жазып береді, анау ұлады мынау ұлады, үш рет пысқырады, әйтеуір оны тоқтатады. А бірақ енді оған тоқтамайды да аурулар бар ғой, нақты физиологиямен байланысты. Мысалға сен егер дизентерия болатын болсаң, даже алысқа бармай ақ, қазіргі ауру деп есептелмейтін соқыршек болып қалса кеттің ана жаққа. Бұның страшный болғанын мынадан ақ біле берсейші. Ол кезде мына Сәбит Мұхамов бар емес па, сол айтады ғой жаңағы баяғыда әкеміз кедей, туған ағасы екеуі бір землянканың астында қыстап шығады деп әкеміз ауыр өліп қалғыздып, сонымен ойбайлап шыңғырып жатқан кезде бір күні барды да бір тәуіп малып келді, онсыз оқымаған әшең бір қазақ қой, сөйтіп маған қазір бұның аяғында санында ірің бар, сол іріңді аламын мен деп әшейін мына скальпельде жоқ қой кәдімгі қолдан соғып алған пышақтарын қайрап қайрап Сәбит ол кезде 10 жаста, барып тестімтиіп қарап тұрдым дейді. Ол қарасам дейді, әкем ойбайлап жатыр дейді, сол шыдайым ана шыңғырған бағаусы құлағым жарып жүр, әкемнің жанын ашып кіріп барсам дейді, пышақ алып әкемнің санын сояйын деп жатыр дейді. Ойбай деп қолына жабысып әхет мына күшікті деп айтты дейді. Сонымен Сәбит лақтырып жібереді, әкеңе операция жасайын деп жатыр қазір, аман алып қал. Сонымен бұның санында ірің бар деп ана қара санын бүйтіп кәдімгі өзің ойлашы, сен ешқандай не жоқ, дәрі жоқ, жаңағы анестезиолог жоқ,
ал саған ал тіл сүйегіне дейін барып еді дейді. Ірің түгіл тасбақа да жоқ, диагнозың бәрі қате. Соның қан деген саулап кетті дейді, қан тоқтататында не жоқ дейді. Алып та құрым күйізді, отқа қақтап тұрттан жарасының ішіне тықты дағын, сыртынан матамен байлап, әкемсі өліп қалды дейді. Примерно қазақ даласы осы Сәбит Мұхановтың суреттеген картинасында, короче, ауыртпаса тындың. Сондай кезде не болады? Петербургтағы академияны бітірген Халел Досмұхамед келеді. Болды, келіңдер, надандықты қойыңдар, құтқарамыз деп. Бірақ болмай қалады. Себебі бұлар айтады, біз Алашорда дегенді құрды дейді. Оның Әлихан Бөкейхан деген біздің атаманымыз болды дейді. Ой, соның маңайына бәріміз жиналдық дейді, не керек. Содан жиналдық деген бабайдың қазақтың надандықтан құтқарайық деді. Бұлар күресті бастайды ана жерден. Содан айда кітап жазыңдар да кітап жазыңдар. Ол кезде міне, пожалуйста, Әлихандар ақмақ емес. Ең бірінші бастаған кезде, тоқтай тұрыңдар. Мына қазақтарды Ресей отарлап, духының бәрін өлтіріп, кеудесінің бәрін жаншып, жігерінің бәрін езіп, әбден қарсыласпайтын жағдайға түсірген. Сондықтан бұларды қайтадан көтеріп еркіндікке ұмтылу үшін тарихта өткен еркіндікті аңсап соғысқан батырлардың тарихын түгендеу керек. О, Семей жақта, Орынбор жақта отыр оқиға. Бірақ тауып алғандарын қарасайшы, біреуі Исатай Махамбет деген тарих жазып жатыр сол кезде, екіншісі Аламан деген Сырым батыр туралы. Сонымен не керек, жинаңдар дейді тағыны, әй да отырып алып мына врачтарын тарихпен айналысып кетті ғой. Сонымен не керек, оған түкте болған жоқ дейді. 19 жылы Алашорда жеңіп қалды дейді. Қызылдар алды да бәрін большевиктер бытырлатып қырды дейді, мәсаған деп. Сонымен бәріміз жеңіліп біткеннен кейін болды, енді сендер жеңілдіңдер, сендерден власть кетті, енді бізге қызмет істеңдер. Ол кезде әлі репрессия жоқ, Сталин әлі билікке келмеген, Ленин дипломат адам, атса бергеннен гөрі келісіп жұмыс істеген дұрыс көреді. Жігіттер болды, қызметтерім. Сосын бұлар ана алғаш рет 20-шы жылы Қазақ АССР-ын жариялаған кезде білім министрі Ахмет Байтұрсынов тағайындап, содан кейін ол гарант болатынды. Жігіттер міне маған қызмет беріп кешіріп отыр. Сендер де Совет өкіметіне қарай өтіндер, не істейміз енді? Атаңдар күштің арты дермен тартады, осының панасының астына кіріп алайық тағыны. Сосын баяғы ағартушылықпен айналысып, қазақ халқын жарыққа қырып сүйрей берейік. Бүгін санымыз көбейіп, біліміміз толысқан кезде мүмкін бөлім шығатын әңгімесі ол кезде басталар. Қазір енді шама жоқ, қырып жіберетін олар. Сонымен мақұл дейді тағы бәрі, бұлар сол жаққа қарап, Сәбитке қарап өтеді ғой енді, қайқа барады, бір жаққа бару керек. Сонымен мына жақтан Санжар Аспандияров келіп, ол бір кітап жазып жатыр дейді, Қазақстан тарихын өкіртіп. Енді сұмды енді. Сонымен не керек, мынау отырып алып жаңағы Халел Досмұхамбет Воронежде мына қолға түскен баланы алаштың духымен ауыртып жатыр, ана салып жатыр дәріні. Осындай болған, пәлен деген атам болған, түген деген атам болған деп мынау ауыз ашылып, ана жерде 22 жасар, 21 жасар бола ма сол кезде, ана әңгімені тыңдап отыр. Содан бұны енді Халел Досмұхамбетті ол кезде қара жеңіл жаза, жер аударып жіберген Воронежге. Мына жақта қазақтарды жаңағыдай алашордамен жаңағыдай қызықтырып, бұқындырып жаңында құтыртып отырмасын деген тұр ғой енді. Сонымен не керек дейді, бала біз қайқа бармадық дейді. Жаһанша екеуміз Мәскеуге барып, ұлттар ісі жөніндегі комиссар Иосиф Сталиннің қабылдауында да болып, сол жерде де әңгімелескенбіз дейді. Қазақтың көзін ашам деп 22 мен 28 жылдың арасында дейді, табиғат тану, адамның тән тірлігі, жануарлар дүниесі, оқушылардың саулығын сақтау, личная гигиена деген мектепке сөгізді жазып ұстаған мынау. Тағы одан бөлек пәленбай мақала, в общем кітап бәрін ұтып тастадым дейді ғой. Сонымен не керек, бұл күніге екеуі енді тоғайға барады тағыны, анау врач шал алашорданың көсемі отырып алады тағын, солармен бірге жүрген атамандардың біреуі мынаның құлағына құйы батыр мынау тыңда батыр. Сонымен не керек, бір күн 37 жыл шақырып алып айтты дейді, бергел кешке ол қараңғы барды. Әңгіме былай деп айтты дейді, что-то бізге берілген кешірім Лениннің кезіндегі сол уәдеден тайды мыналар, ана Сталин деген оңбағаны келіп еді, мен маған хабар жетті 37-те уже біздің жігіттердің бәрін бытырлап атып қамап уже бірнеше өлтіріп тастады мыналар. Скорее всего бұлар мені де өлтіреді, магараки алда жалда өліп кетіп жатсам саған аманат, мына біздің идеяны кейінгі ұрпаққа ақтарасың, жеткізесің, осының жолында сен соғысасың. Бұл ол кезде жанып тұрған жас жігіт, бойдақ, ештеңеден қорықпайды, болды кака дейді ғой. Вообщем болды, давай дейді. Сонымен не керек, мына жерде айтқандай ақ міне документ бойынша 1937 жылдың ішінде шілде айының 26-сы күні Воронежде тұтқындалған Халел Досмұхамбет Алматыға келіп түрме азабында
бастан кешті. 39 жылдың 23 сәуір күні оны атып тастады дейді. Сонымен бұл атамыз шәйіт болады сол жерден. Сонымен жарайды. Воронежде оқу бітіреді, бітіргеннен кейін бұл Алматыға келеді. Алматыға келсе баяғы өзін өтірік мақтап Тамбовқа жіберетін чиновник отырды. Қайтып келдің бе сен? Мен келдім, диплом алдым. Сонымен енді бұл келіп алып не істейміз дейді ғой. Сөйтсе ол жерде проблема 38 жылы. Не екен? На Қазақ АССР-ның құрылғанына, уже Қазақ СССР болып кетті, уже 36-тан өтіп кеттік қой. 36 жылдың декабрінде Темірбек Жүргеновтің жаңағы АССР-дан сырғып қазіргі республиканың несін статус алып беретін кезі, елшісін бөлген кезі, сонымен кетіп қаламыз. Сонымен кесек дейді, мынау Қазақ СССР, Қазақ СССР жаңағы Қазақ Советтік Социалистік Республикасы отырып алғанымызға бәленбай жыл болып, қанша 20-дан бері есептесең 18 жыл болды ма? Содан бері мектепке Қазақстан тарихын оқытайық десек, учебник жоқ деп айтты. Ойла, ұят, енді не істейміз? Маман жоқ. Сен давай мектептегі мұғалімдерге Қазақстан тарихын оқытатын бірдеңе әдістемелік құрам, бірдеңе шірдеңе жасап берем деп. Сон жарайды дейді. Сон бұл жобасын жасай бастайды. На, бұның кейін Бекмахановтың жаңағы кітап жазып сотталып кететін бар емес па? Сол осы жерден басталып жатыр ғой енді. Содан келсем дейді, 38 жылдың басы еді дейді, наркомат жетекшілігіне бұған дейін облыс деңгейінде партия жұмысын атқарған Мұхамеджан Әбдіхалықов есімді жайсаң қайраткер тағайындалды дейді. Енді қызықты қара. Мына чиновник бұл өте ықпалды. Және сол кездегі 41, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47-дегі болатын оқиғалардың бәрін куәгері. Бұл сол кездегі Шаяхметов, Скворцов, Қансатбаев, анау Бейсенбай, Кенжебай бәрін біледі мынау. Өйткені чиновник қой, төбесінен қарап отыр солардың. Ең қызы осы Мұхамеджан Әбдіхалықов деген чиновник, сол кезде идеологияда отырған жаңағы бәленің бәрін білетін адам, бірақ өте сақ адам, қатын орыс. Бұл туралы біреулер жақсырақ пікір айтады. Негізі мықты. Ұлтшылына ұлтшыл енді. Бірақ біреуі тым советшіл болып кететінде, тым сақ болып кететінде жерлер бар. Былай-былай чиновник қой, ойнап тұрады. Бірде былай шығады, бірде былай шығады, бірде былай шығады. Бұларға лишь өліп кетпеудің андай хитрстарын білетін адамдар ғой енді. Бұл долгожитель. Өте ұзақ өмір сүріп, 100 жасында 2006 жылы күні кеше қайтыс болды. Сондықтан мына кітаптың авторын мына қомақты кітап жазып, қорықпай ақпаратты беретін себебі сол кезде оқиғаның ішінде бастан аяқ жүрген, бүкіл даудамайдың бәрін білетін, көзі тірі куәгерді және алжымаған, ақыл есі бүтін құжаттарының бәрін қолында тұрған бұл кісімен 2001 жылы сағатта отырып сұхбат құрады. Сөйтіп бұл сарт етіп кітап қолға түседі. Так, енді бұл жерде не істейді бұлар енді? Әңгіме жаңағы сөйтіп 38-39 жылдары Бекмахан бір өзі анна мұннан тағы қасына бір адамдарды алып жүріп бір нәрсе жасап шығарды дейді. Сонымен оны партия орталық комитет деген бар ғой ол кезде жаңағы. Былайша айтқанда билік бюроның қолында. Алматы қаласында яғни атамандар Москвада отырып бюроның тура соның копиясы клоны Алматыда яғни қазақ жаңағыдай Қазақстан Компартиясының орталық комитеті. Сол комитетте жаңа хатшылар отыр. Ол хатшылар бірінші хатшы президент есебінде. Байшықанда оның үшінші хатшысы идеология жөніндегі. Бұл бәленің бәрі сол идеологтың қолында. Сол идеология жөніндегі хатшылыққа кім отырады, бүкіл Қазақстанның тарихы, бүкіл Қазақстан халқының миы, психологиясы, әдебиеті, мәдениеті сол адамның танымына, дарынына, талантына, оқуына, батырлығына тәуелді болады. Бірақ чиновник шешеді. Егер ол жерге бас айнып кеткен адам келетін болса, тындың. Қазір Қазақстандағы жағдайымыз осымен байланысты болады. Енді сонымен сол жерге келеді, кітапты көрсетеді, оқулық. Әлі идеальный учебник шыққан жоқ. Жобалап, әйтеуір мектептегі адамдарды жоқтан жақсымыз ұстап, күші жетпей жатыр әлі. Сөйтіп тұрған кезінде, қызықты қарай енді, сөйтіп тұрған кезінде 41 жыл соғыс басталып кетеді. Сөйтіп соғыс басталып кетеді таған, ал эвакуация, ма музей бар ма, кітапқана бар ма, жаңа киностудия бар ма, ленфильм бар ма, бәрін жаңағыдай біреуін Ташкентке, біреуін Фрунзеге, біреуін тағы бір жаққа, біреуін Қазанға бөліп лақтырып жатыр кетіндерім жерден авиабомба ұрған кезде өліп қаласыңдар деп. Енді бұлар есі дұрыс
оқыған бәлер ғой, Наполеонның кезінен бері келе жатқан есектер мен ғалымдар, орта ғалымдар деген сияқты. Бомбеж басталған кезінде ғалымдарды орта қалады, бұларды өлмеуін қадағалайды. Мысалы, бұлардың мұртын балта шаппау керек. Содан 41-ші жылы на не бар ма? Сырғылым академиясы деген дәу институт. Онымен ойнауға болмайды ол кезде академиктермен. Не үшін? Себебі олар сырғылым академиясы дегенге сен ха-ха деп күлейін деп отырсың, күлуге шамаң келмейді. Себебі ол жерде отырған академиктердің бәрі Ресей империясының кезінде оқып тастаған. Сұмдық ғұлама аналар. Просто енді власть ауысып кеткеннен кейін бір шетінен енді олар Ресей империясының кезінде оқығанымен олардың өздері сол империяға наразы адамдар ғой. Өйткені ана ақ патша Николай II вообще империяны тоздырып, ана шаруалардың бәрін бездіріп, ешқандай промышленный революция жасауға мүмкіндік бермейді. Жаңағы бәрін езіп, ақма қарап отырмай 1914 жылы бас істемейді, ана өзіне қатысы жоқ. Бірінші дүниежүзілік соғысқа барып, мен үйтіп жіберемін, мен бүйтіп жіберемін, я голым за адам, я да давил деп, ана ежа давил дегенде барып кіріп кетпей ма? Барса промышленный революция болып алға кетіп қалған, қару жарағын бәрі дамып кеткен немістер бытырлады, миллиондап қырмай ма? Соған бұл бейшаралар шегірткедей қырылады, сосын қара жұмыс істеуге қазақтардың адам аламыз дейді дағын үйін жарлық шығады, мына жақтан торғайдан мә саған адам беремін бе деп, сосын амангелді имангөкемнің баласы шығады, алады да қырады әкесін танытып орыстарды, сосын олар карательный отряд жібереді, дүрбелең басталады. В общем, сондықтан мынандай империяның пашақ пашағын шығарып оны дамытып гүрілдетудің орнына тоз тозын шығарып жібергеннен кейін өрдегі ғалымдардың бәрі естерсің патшаны құлататын большевиктерге жақтасады, сосын теңдік деп. Содан не керек, қойшы әйтеуір, бұлар атақты академия ғалымдарының бәрі Алматыға қарай біразы келе жатыр, біразы Ташкентке өтіп кетеді бұлардың. Енді неде жоқ, басқа бір деректі оқыған кезінде осы академиктердің Панкратова бастаған ішінде Греков деген Ташкентке өтіп кетті, ол бұл жерде Дяткин деген бар. Бұлардың бәрі қазақтарға мұқлис. Не үшін? Себебі бұлар Москвада жүрген кезінде Қазақстан тарихын, Сырымбаттың көтерілісін, тағы ноғайлар қатысты, Алтын Орда қатысты бірдеңе зерттеп жүрген академиктер ғой. Сондықтан енді Қазақстанға қарап эвакуация жасаймыз деген кезде зерттеп жүрген темасына орай Қазақстанға ыңғайланады. Жақсы болып, баяғы өзіміз жазып жүрген жер бар, көзбен көреміз деген сияқты. Содан бұларды бір шетінен енді Алматыға алып келуге Қаныш Сәтбаев өте мүдделі болды да, телефонмен тұрлап, ол кезінің авторитеті ұлып тұрған кез, пу деп түкіріп жіберсе, Қаныш Сәтбаевтың түкірігін жерге ұп деп орыстар қағып алатын заман. Сонымен болды қанеке дейді дағы, бұлар сығылысып Алматыға келеді. Сонымен келгеннен кейін Әбдіхалықов жаңағы айтқан Мұхамеджан сол күтіп алады да олардың бәрін, ғалымдардың бәрін жайғастырады. Оның бәрі үй жай қырғын болып жатыр ол кезде Алматыда. Өздері соғыс болмай ақ Алматыда үй жетпейді, ол кезде үй сала алмайды ғой, кәдімгі этажный үй деген жоқ, бәрі частный домдар соғып түседі. Өздері қай қатарын білмей жатқан кезінде мына жақтан эвакуация пәлем бай, ал үйді үйлерге бөліп пристеп тастайды ғой. В общем, үш бөлмелі үйің болса үйіңе короче үш семья тығып жібереді да, өзің спальныңды ағытып кетесің. Сонымен бұлардың бәрі келеді, сөйтеді да бәрін жайғастырады, ал жігіттер давай жайғасыңдар деп. Сосын жайғасады, жайғасқаннан кейін бұлардың бәрін ішінде баяғы Зутов деген өзінің несі не Воронежде ғылыми жетекшісі, содан кім келеді ғой, Бекмахан. Сөйтті Әбдіхалықов айтты, енді лучше вот үшін ойық қой, енді мынау ғалым жас, бірақ әлі ғылыми атағы жоқ. Біздің қазір немен 5 жылдық магистратура бітіріп келген сияқты бала ғой. Енді соны айт дейді, сіз маған постоянно қазақ сырының тарихын жазып бер деп жүрсіз ғой. Иә, қарасаңызшы, құдайдың жаңағы көктен іздеп жүргеніміз жерден табылды. Москвадан пәленбай академик сау қойып келе қалды. Бұлар деген тарихтың мынандай мәстерлер, кәдімгі текстердің бәрін құжаттармен, архивный материалдармен жазған кезде шоколадлады ғой, қазақстан тарихын жаздырып алайық. Бірақ Әбдіхалық өте сауысқаны сақ адам дейді, тоқта бала деп айтты дейді. Анау сақтықты қарасайшы, 38-ін өтіп тұр ғой енді, содан енді үш ақ жыл бұрын қырды ғой бұларды. Бала тоқта деп айтты дейді, апасын ол сен білмейсің деп айтты. Ана Панкратованы Анна Михайловна алып кел бірінші, ол мына ЦК-ға өзі ұсыныс тастап хат жазсын, біз жазайық деп. Содан кейін біз ойбай мынау өзі сұранып тұр, давай біз соның өтінішін қабылдаған болады. Ертең артынан кім біледі, тағы дау шығып кетті. Шынымен дау шығып кетіп, пәленбай адам сотталып, пәленбайды көріп қалды осыдан. Бірақ өзі құтылып кетті ол енді. Қалай құтылғанын білмеймін. Сода мақұл дейді, онда айтады, сіз как чиновник ретінде крышевать етесіз, арасында кедергілер болады, сен сол кезде
В общем, ана Әбдіхалықов айтып отыр, сен чиновник ретінде мына қазақ сыр тарихын жазып отқан академиктерді крышевать етіп әлеуметтік мәселесін шешіп жаңағыдай бюроға анда мында жиналысқа барғанда біздің сөзімізді сөйлеп отырасың, біз уақытымыз жоқ сенімен саясат қолдап жүретін, біз дерек жинаймыз, хоп келістік дейді. И бұлардың қасына ермұхан қосылу болады, себебі тағыны айда басталады. Сонымен ермұханға айтады, давай мыналарды не қыл, үйрет Қазақстанға. Содан бұларды ермұхан қасына ертіп алады тағыны, әртүрлі әдебиеттерді аударып береді. Еске мына қазақтың тарихында бұрыннандай болған, бұрыннандай болған. Сосын театрға алып бар дейді академиктерді. Өзбек академиктер қазіргі мына өтірік академиктеріміз, сол жағы Российский империядан келе жатқандар олар. Сосын бұлардың бәрі интернационалист. Интернационалист деген бұлар ана ақ патшадан ығырып кеткен кезде күшейле май, бұлардың қайта-қайта жағы старшы жасап үйтпейтіп отырған кезінде Лениннің кеп тастайтын ұраны бар емес па? Пролетарий всех стран соединяйтесь деген, бүкіл әлемнің пролетарлары бірігіңдер деп. Сол кезде, в общем, мына ақ патша да тау күшті, мына самодержавие деген бәле. Бұндай оңбағандарды құлату үшін бір Лениннің жүгіргені жетпейді. Бүкіл жер шарының пролетарлары бәрін жабылып күресуіміз керек деп ұран тастаған. О, сонымен барлық халық сондай елді езіп қанайтын патшаларға қарсы майдан ашу керек. Біз бұл соғысты біргеміз деген идеологияға бірігіп алған болады. Сондықтан давай мына қазақтарды көтерейік, мынаның тарихын жазып берейік деп бұлар ақ жүректері ақтарылып темаға кіреді сол жерден. Бұл негізі қазақтың бағы. Давай дейді, сондан театрға алып барады, андалып барады, музейге алып барады, ескі заттарды көрсетеді, ананы көрсетеді, мынаны көрсетеді, халықтың тұрмысымен танысады, өлең тыңдайды, жыр тыңдайды, күй тыңдайды. Мыналарды дәп ана аура қазақтың атмосферасына түсу керек қой. В общем, сөйтсін мына дружинин бастағандар бәрі түседі. Сонымен в общем жақсы бір темаға келген кезінде айтады, ал давай дейді, әкел кітабын дейді ғой. Содан алады таған та кілең акула машиналар комбайн сияқты турап. Сосын бұлар кәдімгі өте духовитый қылып жазған деп айтады. Мен ол кітапты көрген жоқпын, кейінгі оның бәрін өртеп жібереді бұны. Оңбағандар 51 жылы. Содан ол кітапты жазуға қатысқандардың бәрін 25 жылдан айдайды сібірге. Көрсетейін мен саған қазақтардың духын оятқан түкі. Атаның бастаған тарих дейді ғой. Сонымен не керек? Тарих жазылады. Сонымен енді Центральный комитет деген бәле бар емес пе жаңағы? Жалмауыз билік бұлардың төбесінен қарап отырған. Енді ең соңында олар комиссия қарап, мына учебник оқулық өте жақсы. Біздің жағы социалистік советтік республикамыздың идеологиясына қайшы келетін ештеңе жоқ, бәрі норма деп айту керек қой енді. Содан алқа мәжілісі болады, ал әкеліңдер не жазыңдар дейді ғой. Сонымен бүкіл кілең академик, міне қазақ сыр тарихын жаздық, ішінде Бекмахан жүр дік деп. Ол бірақ авторитет емес ол кезде әлі, ол жаңағы барып кел шауып кел. Сонымен мақұл деп айтты дейді. Соның ішінде енді бұлар Абылай хан, Кенесары туралы онан академиктер жүректері қызып отырып, енді оларды патшаны жеп көреді ғой енді жаңағы Николайдан зорға құтылды, өздерін өтіп қойды одан жаңағы бірінші дүниежүзілік соғысқа апарып салған жоқ мана иттің баласы. Сондықтан бұлардың жүрегі қызып отырып жазған да ана жерден. Оған қызық дейді. Сонымен бәрі улап шулап, ойбай керемет екен, керемет екен мынау Кенесары деген сұмдық екен, ойпырмай ойпырмай деп бәрі ахух деп жатыр ана жерде. Содан 14-ші тарауы келеді ғой. Сөйтсе кітаптың жаңағы қазақ сыр тарихының 14-ші тарауы тек қана Кенесарыға арналған екен. Соны түйттейді, жер астынан жік шықты, екі құлағы тік шықты дейді. Соны 42-ші жылы соның талқылауына қатысқан кезде дейді, ішінен біреу тұрып тағыны ни с того ни сего, мынау болмайды деп айтты. Неғып болмайды? Анығында бұл ойды бізге қазақтар ғана емес, орыс мамандар да айтты дейді. Бейді, Кенесары Қасым қозғалысын сипаты халықтық емес, көтеріліс басшысы мұрагерлік құқын жоқтап, хан тағын еленуі көксеп атқа мінген деп айтты дейді. Сол себепті оның бұзық мүддесін бұқара халықтық азаттық тілегін талабына даралап талдау қажет деп айтты дейді. Бұл айтайын деп отырғанда түсінбей қалдыңыздар. Бей деп айтып жатыр. Айналайындар, бұған дейіндер сен Махамбетті мақтадыңдар, ананы мақтадыңдар, бір батырлар. Бірақ олардың бәрі кедейден шыққан, оны түсінуге болады. Олардың бәрі таптық күрес. Яғни бұларды билеуші топ өкілдері мен мына астындағы кедейлер соғысып жатыр. Мақұл, оларды қабылдайды. Кенесары несі менілей? Кенесары қазақ халқының қамын жеп атқа қонды деген не сұмдық бұл? Ол атасы Абылайдан қалған тақты иеленіп
таққа отырып болды. Сосын қол астында қазақтарды езіп, жаншып, алып, салып, салып, бүйтіп, қарулып, Шыңғысхан құсап отырмақшы ол. Жат емес пе мыналарың сендер? Таптық құрыс қайда мына жерде? Қалай мынау кедей кепшік өзін билеп, төстеп, езіп отырған Кенесары жаны шығып соқса? Мынау мынау болмайды мынау деп айтты дейді. О, әтең әмір еді. Енді не істейміз? Ал содан, в общем, авторитет іздейді. Кімдікі дұрыс деген. Сонымен Ташкентте отырған Ссср ғылым академиясының тарих институтының директоры академик Грев шақырды дейді. Сен не дейсің деп айтты дейді көкі. Анау авторитет. Ол келді та Грев кітаптың бәрін қарап, Кенесарға қатыстың бәрін асықпай оқып шықты айтты дейді. Ей жігіттер деп айтты дейді. Зачем лишний әңгіме деп айтты дейді. Е, мынау жігіт қой мына Кенесары деген деп айтты дейді. Не керек сендерге бұдан артық? Отыр ғой мынау да міне. Біз кеше 17 жыл зор оқылатып басын шауып құтылған ана оңбаған Николай деген албастымен соның аталарымен соғысып тұр мына Кенесары деген. Мынау красавчик. Молодец Кенесары деп айтты дейді. Сөйтсе бұл жаңағы мына болмайды мынау қате деп жүрген ол Якунин деген орыс екен. Енді қызықты қара. Якунин осы жерде 42 жыл қарсы шығып жатыр, иә? Вообще адамның табиғаты түсініксіз. Біз детерминизм, пандетерминизм жоқ деп айтамыз ғой мысалы. Ойбай адамды алдын ала не болмайды, өзгереді. Шынымен сондай. Осы 42 жылы Қазақ сыр тарихының 14-ші тарауындағы Кенесарының халық қаһарманы болып насихатталуына мен қарсымын деп тұрып алған Якунин кейін 3-4 жылдан кейін Кенесарының жағына шығып кетті ол. Кенесары молодец, мен кеш түсіндім. Действительно батыр екен деп шығатын кейін. Сонымен не керек? Былай болды деп айтты дейді. Әңгіме көбейіп кетті что-то. Бекмахан шақырыңдар деп айтты дейді. Сонымен Бекмахан жүгіріп келді дейді. Жет дегенде Жаппарқұлда жан бар ма деп. Сосын айтты дейді, сен бұған дейін шыққанда дау дамайға неге қатысқан жоқсың, пікір айтқан жоқсың, сен нейтральный позицияда тұрған адамсың. Давай 14-ші тарауды саған берейік. Кенесарын сен жасайшы деп айтты дейді. Анау тарихшы өзі оған қызығады. Оның алдында жаңағы алаштықтарды бұл барып неғып келген, алланың ауруын жұқтырып келген төре. Өзі Кенесары өзінің руымен қуласа ол бір 11-12 атада бірігіп кетеді. Атасы әйел дейді ғой, в общем. Содан бұл шығып алады да ананың темаға кіреді. Аналар айтады дейді, былай іздейсің былай іздейсің жолдарын. Архивке кетеді. Бұл сол кеткеннен мол кетеді. Құдай салмасын Ташкенге барып Ташкенді ақтарады. Сосын омбы кетеді. Омбыдан Орынборға аттанады. Оған да тоқтамай Мәскеу үшін. Одан Санкт-Петербург айналады. В общем, архивтің бәрін қопарып, Кенесары қатысты не бар, бәрін жинап алады мынау мәселен деп. Сөйтіп келіп тағын дейді, давай жасақ жазайық деп айтты дейді. Сосын әкесін танытпаймын мынау отырып алады тағын. Сөйтіп тағыны, в общем, бұл молодец дейді ғой. Қазақ халқы әбден ана езіліп жаншылып праволарын бәрі қалмай қайға көшерін білмей жерінің бәрін аналар шұрайы жерлерін бәрін алып крепіс соғып қысып жатқан кезінде халық жаншылып бітті ау тыңдау өзі осы қорлыққа көндікті ау деген көзде Кенесары шығып құдай сақтап қалды деп мынау кәдімгі документтеріне тарсылдатып тұрып сол кездегі ана қазақтардың қалай праволарын жойылғанын қалай тапталғандарын немен архивный материалдармен бірінен кейін бірін ұрған кезде бар ма бәрі шалқасынан түседі. Соны дейді оған бұл қатты қызық болып кетті дейді. Оған ана Вяткин деген академик жаңағы Москвадан келген. Ол тұрыптағы мынаны да қарай салшы, мына кезіндегі Шамильдің Дагестандағы соғыстарын зерттеген ғалымдардың кітабы бір екі кітап беріп қойды дейді. Мынаған қарап примерно ұстайсың ғой дейді. Ну давай. Сонымен не керек? Патырлатып ұрады ғой мыналар. Сонымен ұрғаннан кейін кітап шоколад болып шығады. Содан бұл кітап шоколад болып шыққаннан кейін айтады, давай былай қылайық дейді. Мынау бұны кім айтып жатыр енді? Кітап қалай шоколад болып шықты білесің ба дейді. Соны басқарып отырған чиновник, басын біріктірген жағы Мұхамеджан Әбдіхалық деп жүзге бөлген адам. Оны дейді бәрін жинаған кезде бұлардың тарихшылардың атаманы академик Анна Михайловна Панкратова болды дейді. Ол соңына дейін Бекмаханды жауға бермеймін деп алысып жұлысып ең соңы түрмеден ақыры шығарып алтынатын сол енді сұмдық қайраткер екен енді анау Панкратова. Сол кетті, кел ал давай жазайық дейді ғой. Сол кезде Қазақстан тарихын жазуға қара
Әлкей Марлан кірді дейді, Әуесов қатысты дейді, Бейсенбай Кенжебаев қатысты дейді, Ғабит Мүсіреп қатысты дейді, Есмағамбет Смайлов қатысты дейді. Оның ішінде ең авторитеті дейді, екеуі дейді. Біреуі Әлкей Марлан дейді, ана Әлкей Марланды, ана көзбен көргендер айтады ғой, бір эшалон документ оқып тастаған анау дейді ғой, бір пойыз зорға тартатын, ана не деген архивный материалды қопара берген ана. Вот. Сразу айта кетейін, Әлкей Марлан, ол да баянауылдың жігіті. Оны алып жетектеп, мынадан бірдеңе шығады деп оқытып, жетектеп үлкен ғылымға салған Қаныштың әкесі Имантай, Имантайдың туған інісі Зейінұлы. Әбікей Сәтбаев соны ұстап алады. Сөйтіп Семейге алып барып, бұны оқытып, ары қарап, кейін бұны Әуезов ұстап алады да, сен Шығыстанға барсайшы, мен жақта таныстарым бар дейді тағы, бұны Ленинградта деген Әуезов. Содан екі авторитет екі жағына келіп отыр дейтін жерге. Әлкей Марлан мен Мұхтар Әуезов әңгіме сөйлеген кезде дейді, Москваның ғалымдары дейді, аузын ашып көзін жұматын еді дейді. Мына екеуі ана Москвадан келген академиктерден үстем түсіп кетті дейді. Енді Әуезовке қатысты онда естелік өте көп. Орыстардың да жазғаны, қазақтардың да жазғаны, Брусловскийдің да жазғаны бар. Ал адамдардың бәрі көбісі Әуезовтің атағы ана қызығып жүреді ғой, ой Әуезов деген бар екен, сұмдық екен, ғалым екен деп. Бірақ көргісі келеді, кездескісі келеді, бірақ көріп кездескеннен кейін біртүрлі болып қалатын еді дейді. Неге десе, бір білім жарыстырғысы келеді, өзінше бір интеллектуальный бір жаңағыдай айтыс тартысқа түскісі келеді, білімдерін былай салыстырып көргісі келеді, сондай болады енді оқыған адамның бәрі. Соны ана мен оқығанмын, Құдайға шүкір бір жерді жаңағы қопарып келдім деген менмін деген ғалымның өзі Әуезовтің алдында жарты сағат отырған кезде ана Әуезов ана ақыл парасат қайдағы жоқ кітаптың бәрін оқып тастаған ана шығыс пен батысты алып келіп ана езген кезінде ана интеллектуал кішіре мызырайып Әуезовпен кездескенде просто өкініп қалатын еді дейді. Так сонымен Сәбит Мұхан жүр дейді учебник жазып жатқан кезде. Бауырлар, байқаңдар, жолдастар, партия жолынан аумаңдар, партия жолынан аумаңдар. Ұлт мерейін көтерем деп ұлтшыл болып шықпайық деп безектеп жүр дейді. Ойпырмай дейді, сол Сәбиттің айтқаны айнымай келді ананың дейді. Аузына жаңағы періштенің әмин дегенін қарасайшы дейді. Действительно содан кейін ұлтшыл деп бәрін соттап жіберді ғой дейді. Так енді бұлар 41-ші жылы мынау енді қатты кеттіңдер дейді ғой енді мынау медеу сәрсекен сұрап жатыр енді жаңа чиновниктен мұншама қатты кеттіңдер сендер ашық кеттіңдер бәрі батырлап жазып жатсыңдар қорықпайсыңдар күшті болып кеттіңдер сендер аяқасыңдар ол күшті болып кеткен себебіміз былай дейді тыңдаңыздар енді бұл мынау 41-ші жылы мен жаңа айттым ғой қазақтың ұлтшылдығы деген 41 мен 51-дің арасында 10 жыл бүйтіп жүрген деп олай болатын себебі 41-ші жылы соғыс басталмай ма соғыс басталған кезінде Советский Союз Сталин соның алдында ғана ашаршылық ұйымдастырған голодомор Украинада халықтың саны соғысқа баратын екіншісі халықтың саны көп 6 миллионнан асып қалған ол кезде қазақтар ашаршылық қазақтарға ұйымдастырады сосын репрессия жасайды сондықтан репрессия 38-де бітеді 39-ға дейін келді деп есіпсе 41-де соғыс басталып тұр енді соғысқа алынған азияттар я украиндар советтің жағында соғысқысы келмейді енді сен осыдан 3 жыл бұрын сенің туған 3 ағаңды 4 ағаңды бәрін бытырлатып атып тастаса мысалға малыңның бәрін сыпырлап бәрін аштан өлтіріп тастаса сосын сен енді советтің жағында соғыс десе мысалға сен соғыста окопта жатсың ар жақтан немістер айқайлап жатыр қазақтар сендердің ата бабаларыңды қырған сталин бер жаққа өтіңдер тастаңдар советті онда бәріміз бірігіп мына большевизм деген сайтанның мүйізін қағайық деп айтып жатса мысалға саған ой келуі мүмкін ғой мысалға келді да көп кейбіреу өтіп кетті мысалға түркістан легионына сөйтіп шоқай жаққа барды мысалы мұстафаға сондықтан стекең сасады ана жерден ал фашист ұрып келе жатыр уже ноябрь айында москва 40-41 километр жерден көрініп тұр ана жерден құдай сақтап бауыржан момышұлы келіп волоколамск шоссе де бәрін әкесінің көзіне танытып бұларды ұстап қалды ғой енді оны қазір ойбай біздің москваның бауыржан момышұлы аталарын сақтап қалып қорғап қалды деп өлсе айта ма олар ойбай жуып келді де бәрін қырды деп өтірік соғады ғой әлде енді ақиретте көреміз деген сияқты ғой осындай кезде молдалардың несі риторикасы жақсы да әлінгімей бара жатса ақиретте көреміз деп содан стекин қатысса не істейміз дейді ғой бәрін жинайды ондай идеологтар бар ғой оңбағандар соны бәрі жиналып айтады стеке кеше қатты кетіп қалдыңыз 38-де жұрттың обидасы бар советский союзға
дінді қысып жердіңіз, ұлтшылдықты қысып жердіңіз бәрін. Сіз енді мына соғыс болатыр. Ал соғыста энтузиазммен соғысу керек. Сіздің ол «За родину» дегеніңізді қызбайды бұлар. Бұлардың бәрін, өзін білмейтін бәлелері жоқ қой, советниктерін ол айтады. «Стеке, стеке». Ол қазақтарды бақайшыңа сен зерттеп тастаған бұлар, ана Российский империя кезінде. Ол қазақтар жауға әруақ деп шығады. Әруақ, Абылай десең болды, Райымбек, Райымбек, Жаубасар, Жаубасар десең болды, бітті сол. Ана қазақтардың ана кодовый нелерінің бәрі, ұлттық кодтарының бәрі шымырлап, оянып, бас құйқатамыздан бәрі шымырлап. Қазір енді ондай қазақтар почти что қалған жоқ, себебі 25 жыл әруақ деп айтуға болмайды деген осы большевиктік уағыз діни форматта жүргендіктен қазақтар әруақ деп айтпай қойды дағы, бүйтіп қалған бірдеңе шықты. Бұл кезде әлі айтатын кез, айтады. Короче, давай дейді ғой, жібер әруақ дейді ғой. Сонымен істекең 41 жылы 7 ноябрьді сөз сөйлеу керек. Сонымен ол енді сөйлеген негізінде, бірақ ол видеоға түспей қалады. Сөйтіп тағы оннан павильонға алып келеді тағы, істекең мына жерде сөйлеп жіберіңіз дейді. Істекең серіп тұрады тағы сөйлейді дейді. Осылай да макетін жасап қойған мавзолейдің, үйту керек, бүйту керек. Сөйтіп тағы Иосиф Сталин бірінші рет тарихта болған императордың тағын қорғап соғысқан батырларының бәрін атын атайды сол жерде. Пожарский, Кутузов, кімет тағы да, Донской Дмитрий, Александр Невский, олардың бәрі таптық күреске салса, маркстік ленинстік көзқарасқа қарама қайшы. Олар халықтың тарапында император төңкеріп отырған жоқ. Жағы императордың генералдарына қосылып алып, императордың тағын қорғап, сол үшін соғысып жүр. Қалай енді ол? Енді сен Сталинге сен 41 жыл барып айта аламын деп ойлайсың ба? Товарищ Иосиф Виссарионович, қалай болсын да? Сіз енді Пожарский, Кутузов деп тұрсыз, бұлардың бәрі император үшін соғысқан адам емес па? Ал сіз императордың басын шауып тастадыңыз кеше 17 жылы. Сен мен бала шағасынан қосып өлтіріп тастадым. Қай сөзіңізді сенеміз? Десе. Дей алмайсың. Өзіңді 25 жылға гулаг қайдап жүреді, болмаса тарс етіп атып тастайды. Содан ойбай несін айтасың, Сталиннің өзі баяғы батырлардың өзін ұлықтап, олардың есімдерін айтып, енді қазақтардың әруақ деп өзінің ата бабаларын айтқан кезде арқасы қозған сияқты, орыстарда өзінің батыр бабаларының атын айтқан кезде қосып тұрады. Оларды біз сияқты ғой енді. Соған айтты, де, міне, міне, үлгі, Сталин, товарищ Сталин, ұлы Сталин, өз айтты. Не керек саған бұлнарды? Давай копировать ету керек. Сталин не істесе, біз соны істейміз. Жақсы сылтау. Сол кезде енді Қазақстанның бірінші секретары Скворцов деген отыр, бірақ оның я бар екенін білмейсің, я жоқ екенін білмейсің. Скворцов дегеннің аты анда-санда құжатта кездеседі. Бірақ істі істеп жатқан екі адам. Біреуі Шайх адам. Біреуі Шайх Ахметов, екінші хатшы отыр сол кезде. Біреуі совет министров, по-моему, экономиканы қадағалап отыр. Нұртасынов, Ғани Мұратбаевтың шәкірті. Біреуі ең маңыздысы енді күрескері Ілияс Омаров. Ол идеологияға келіп отыр. Сонымен Шайх Ахметов ұрандатады ғой әлгі жерде. Газетке жазады. Қазақ сарбаздары, сендерде ел бостандығын қорғауда өз халқын шексіз сүйген Едіге би, Абылай хан, тағы басқа хандардың биік рухы және сол жолда қаһармандық көрсеткен айбынды батырларымыз Кенесары, Наурызбай, Сырымдатов және Амангелді Имановтың жеңімпаз әруағы жанқиярлық елікке жебесін дейді. Өзі салафилер жоқ. Шай Ахметтің жағасына ұстап алды, сен ширк қатпа, жебемейді баспен ұрады дейсің бе, қап өттім саған. Өзі қазақтар, сонан бұны жазат кәдімде бұлар. Газетке майданға жолдап атыр, ой жаң, Шай Ахмет, бірінші кәкті, как глава елбасы сияқты солдаттарын бәріне. Қазақстаннан кеткен солдаттардың бәріне қазақтарға ғой енді, орыстар сен Наурызбай танымайды да, ол Амангелді Иманов не қасын. Сонымен, в общем, Исатай, в общем, қандай батыр атаң бар,
атын айтады да жауға шала бер, шала бер, қыра бер, неміс көрсең өлтіре бер, в общем ширк пирк жоқ, короче. Сонымен қазекең кетеді, в общем, соғысқа. Сонымен айтады, ал енді Алматыда идеология не болып жатыр? Мынау өте әдемі шанс. Бұған дейін қазақтың батырларын бәрін оқуға, насихаттауға, бола туралы жазуға тырп еткізе мүмкіндік бермей тұрған Стекеннің көтені дір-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 
бауыржан болмаса, волоколамшы жаспен өтіп өтейін деп тұр. Сосын істекең көтені тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп деп отырады да, аналар айтады, давай, короче, әруаққа ұрсат бердің ғой, енді дінге де ұрсат береді. Сөйтті ана Москва, Ленинградта бүкіл діндарлар бар ма, диакон-пиакондар ма, соның бәрін кабинетіне жинап алады. Сонда осындай да осындай, сендер үйтіп, мен дұрыс түсінбейді жүрсіңдер. Ол совет үкіметі шіркеуге қарсы емес. Ол фашизм деген бәрі адамзаттың жауы, оны бірігіп жеңуіміз керек. Давай, не проблема айтыңдар дейді. Андар енді байқұстан не істейді шіркеуде отырған поптар. Ойбай, анау керек, мынау керек, мұқтаждығын айтады. Болды, шешеміз. Сен де халықты соғысқа. Давай деп тұрсаң болады дейді. Все. Сонымен бұның түкте қиындығы жоқ. Ютубты ашсаңыздар. Стекеннің Москвада жаңағы бүкіл шіркеудегі батюшкалар мен диакондардың бәрін жинап алып, жиналыс жасап отырған видеосы толып отыр. Ана 41 жыл 7 ноябрь Сталин деп жазып көріңізші, сөйлеп сөйлеп отыр анау. Содан басталады. Бәрі ұлтшылдық, қазақтардың ұлтшылдықты қоздырып алып кететін себебі сол. Осыдан қирайды ғой кейін. Содан не керек? Карт бланш қолға түсті дейді ғой. Давай жігіттер, басыңдар деп айтты. Сонымен 41 жылы тура соғыс басталған күні 22 маусым күні. О, Құданың құдіреті іздегенге сұраған. Әне жерге? Алматыға геология институтының Сырғылым академиясының Алматыдағы филиалының геология институтының директоры болып қайсы сәтбаев келеді. Оны Мұхтар әуезов, оның ескі досы. Семейде бір оқыған бәрі. Олардың бәрін оқытқан, әлкей бәрін оқытқан. Әбікей Сәтбаев. Сонымен баяғы арқадаштар жиналып қатты бір жерге. Жігіттер не істейміз, не істейміз? Бұлардың бәрі алаштарды көрген, олармен бірге жүрген 17-18 жасында. Мұхтар әуезов 20 жасында кешірім сұрап өтірік алдап шығып кеткен ол жерден, Ахмет атасының ақылымен іштерінде қыз-қыз-қыз-қыз айналады, Советский Союз жек көреді, іштерінен боқтайды, ішінен көп боқтайды деп, іштерінен боқтайды, ашық боқтаса соқталып кетеді. Сонымен жиналған мияқта оларға крышевать етіп отырған, естеріңізде болсын, әманда бір ғалым бір нәрсені істеймін десе, артында оның крышевать етіп тұратын чиновник болу керек. Егер чиновник болмаса, ештеңе істей алмайды бұлар. Сонымен берге Ілияс Омаров пен Шаяхметов отыр. Шаяхметов бірақ оқымаған адам, сауатсыздау өзі, екі класстық па білімі бар екен, әдебиет нені қақпайды. Бірақ қатты организатор дейді анау. Жаңағыдай тас тұрыс тез тез шешеді, сосын жаман информацияны жан жақтан алып, кімді қаяққа жұмсау, сосын өзінше ұлтшыл ол дейді тағы да. Жаңағы ұлттық кадрларды қоюдың мастері дейді. Ал серый кардинал бүкіл ұлттық идеологияны, ұлттық идеология жоқ, ұлттық идеология жоқ, ойбайлап жатырмыз ғой, ұлттық идеологияны Ілияс Омаров қана жүргізген. Сол отырып алады ана жерге. Ол не үшін ұлтшылдықты қоздырып отыр ана жерден? Жігіттер давай мынаны пайдаланады. Себебі ол Ыбырай Алтынсаринның мектебінде оқыған. Оған сабақ берген Бекет Өтетілеуов деген ағайы Бейімбет Майлиннің кластасы. Бейімбет Майлин Алашорда құрамында жүрген. Оны атып тастаған. Содан бұлардың ішінде қыжыл бар. Жек көреді Советский Союз. Қанысы да жек көреді, мынау да жек көреді. Айтамайды. Сонымен тұрақта жігіттер дейді ғой. Басыңдар дейді ғой. Біреу бірдеңе десе маған айтыңды. Сталиннің сөйлеген сөзін аламыз да. Міне. Иосиф Виссарионович. Сталиннің өзі, ұлы Сталиннің өзі. Пожарский, Донской деп отыр. Кутузовты айтып отыр. Енді біз сонда ұлы Сталиннен үлгі алмаймыз ба? Сонда біз тура сол Сталин құсап, бізде сондай Исатайды, Махамбетті, Кенесарыны, Наурызбайды айтсақ болмай ма? Сонда сен вообще сен сонда Сталинге қарсысың ба сен? Давай басыңдар дейді. Бас. Сонымен бұлар отырып алады тағы да. Кенесарыны насихаттауды бастайды. А ол Кенесарыны насихаттау деген ол Бекмахан ойлап қалмаңдар жаңағына 14-ші тарауды жазамын деп ол содан ауырып қалды екен деп. Ол оның алдында әуезов оны хан кене деген пьеса жазып 34 жылы
Темірбек Жүргеновтің кезінде оны сахнаға қойып тастаған ғой. Соны айтады. Өсіп кетті, 32 жылы түрмеден шықты дейді. Бір жыл ма, екі жыл ма отырып шығады ғой ол қуғында. Ойфырмай. Ана өсіптің түріне қарасаң бір милый мальчик, андай. Бір момын, жаңда қорқытсаң қашып кететін сияқты, бір екі рет қысып-қысып қойсаң қайтып ол темаға жоламайтын сияқты бүйтіп тұрады. Түрмеден шыға салып, мен спектакльдерімді қайтадан сахнаға қайтаруға көмектесіңдер деп Центральный комитетке барып арыз беріп тұр ғой. Оған Исаев, Ораз Исаев жолады. О, Мұха, мен сіздің еңлікке бек, анау мына нелеріңіздің бәрін, мынау керемет, мынау осы сауатты бәле. Сосын айтты дейді, уайымдама, бәрін әрмені болады деп айтты. Сонымен әуез тиш жүрсе, іштеңе де жоқ. Сен өзің ойлаш, не деген адам. Барғанда 34-ші жылы Алматыда Хангене деген спектакль болған ғой. Ойбай, оның текстерін жазғанын көрсең сен, мынаның ішінде жүр ол. Ана Кенесары сөйлеп отырған кезде бар ма? Стуасың жыбырлап кететін деп жазған ғой ол. Қайықтағы жоқ сөздерді тауып алған ғой. Сөйткенде оны Кенесарыны 34-ші жылы қойып, қазақтардың еркіндікке деген құлшынысын қоздырам деп әуезіп спектакль қоям, короче, бүкіл ханның ордасын сипаттайтын мықты қымбат заттың бәрін алып келдім. Бір жерден барып күміспен қақталған бір шаңырақ алып келеді, біреу бәленбай жерде қайнатасын барып қасқыр ішігін сүйреп келеді, біреу күміс құманын сүйреп келеді, сөйтіп ананың ханның ордасын сәндейді ғой мынау. Сонымен әртістердің бәрін алып келеді да, енді не істейміз дейді ғой, енді Хангенен ойнаймыз дейді. Хангенен ойнаған кезде ішінде Наурызбай батыр сахнаға шыққан кезде тірі тұлпармен шықсыншы, әйтпесе қазақтар деп айтады да, тірі тұлпар көрмесе, тірі ат көрмесе қызбайды бұлар. Сондай халық атпен бірігіп кеткен. Өзің ойлайсың ба, сен қазақтар спектакльге жиналды 40-34 жыл, ойбай Хангенені көреміз, ойбай жаңағы Кенесарыны көрсетті, Наурызбай батырды көрсетті. И сенің батырың ана ауылдағы біздің ана жыңғылды таяқты атқып ешек ойнағанымыз сияқты, мындай бутафорный макетпен жасап қойған, бетінде картоннан жасап қойған ана шаншардың әртісі тұр ұқсап атпен жүрсе, мысалға соған қазақтар соған қоза ма, мысалы ұлтшылды ғой, мә қоза ма. Содан дәу мынау көкпарға шабылатын вагондай бір атап келеді тұлпар, үстін бәрін жауып ара. Сонымен спектакль болып жатыр еді дейді, қазір Наурызбай шығып сахнаға тірі тұлпармен шыққан ғой ана әртіс. Ойбай, ана сахнадағылар бәрі атты көргенде қозып ысқырып пышқырып ән жерде айқайлап жер тебіп Наурызбай, давай айыр. Егер ән жерде құдай сақтасын төбелес басталып кетсе бар ғой, ана тұлпарды көріп құтырған қазақтар бар ма, орыстардың бәрін салып өлтіріп қойса анау апасын негізі. Соны ананы көріп ол кезде цикада істейді ғой деймін, ғабит мүсірепов шошып кетті дейді ғой, ананы жігіттер мынау не, мынау отпен ойнамасыңдаршы деп. Сонымен ертеңі ойбай тоқтат, мына бәле тоқтат, тоқтат деп ойбай газетке батырлап социалистік қазақстанға мақала жазды дейді. Ойбай құрт ана спектакльді, әуезов бүйтті ғой, әуезов қоюдың орнына тағы не жазсам. Ол шақырып алып ұрсып қоясың ба, қоймайсың ба, десе маған тиіспеңдер, мен сендерге мощный советский союз мақтап роман жазып беремін деп алдап сол күйі жазып өліп қалды дейді. В общем плотын лақтырады әуезов бұларды. Сонымен ертеңіне Темірбек жүрген оған жақтасы дейді, сөйтіп бір мақала жазып берді дейді, қойыңдар болды деп. Содан Өмірзақов пен Өмірзақов әртістің атын айтып жіберіңізші, бақсының рөлін ойнайтын, амангелдінің рөлін ойнайтын, елубай ма, елубай Өмірзақов. Сол келіп ертеңіне Темірбек жүргенов айтады дейді, темке ең болмаса театрға ана қаншама біз ақша салдық, пәленбай жерден ішіге алып келдік, түгенбай жерден құман алып келдік, ана бір жерден жаңағы күміспен қақталған шаңырақ алып келдік, ең болмаса салған ақшамызды шығарып алайық та деп айтты дейді. Темірбек жүргенов отырып жарайды, шум болып кетпесін, бір екі рет қойыңдар да ана ақшаларын шығарып алыңдар деп айтты. Соның барып екі рет Хангенені қойып еді дейді, ақша топ қалған ғой. Ана адамдар Хангенені көреміз, Наурызбайды көреміз, тірі ат көреміз деп театрдың ішіне кіріп ананы жарып жіберуге сәл ақ қалды дейді. Міне осындай пороховый бочканың үстінде отырған кезде 41-ші жылы енді алдар ойбай тоқтат, мынанды тоқтатып отыр ғой енді.
сол кезде Сталин сөйлеп қалмай ма жаңағыдай? Шанс дейді ғой кенесарының давайчиктер басында дейді. Сонымен әдейі біреу дастан жазып кетеді, біреу өлең жазып кетеді, оны анау біреу бар оқулыққа әдебиетке кіргізіп жатыр мына тарихтан. Кенесары. Кенесары. Соғыстағы жауынгерлердің рухын көтеру үшін еркемізді істеп отырған жоқпыз. Соғысып жатыр, қарасай, Гитлерді көрмей отырсың ба? Жақсы ма саған сол Гитлердің келген фашистер жеңсін деп тұрсың мен сонда сен? Вот сол. Соғыс майдан үшін бәрі. Майдан үшін. Жігіттер басыңдар дейді. Ал соғыс 4 жыл болады. Асығу керек жігіттер, асығу керек. Сонымен не керек? 43 жыл ма 44 жылы қырғын Москвада дау болды дейді. Мына қазақ сыр тарихы мынандай кітап болып шықты кенесары да. Ішінде красавчик жақсы жазылған. Сонымен не керек? Бәрі бұны Сталин сыйлығына ұсынайық анау мынау деп бәрі жаңағы Москваның академиктері Алматы жоқ, қазақтар жоқ мына ішінде өздерімен өздері қырылып жатқан жақта. Сонымен не керек? Алар бәрі тұрып айтып жатыр дейді. Бір кезде Яковлев деген бір иттің баласы шықты дейді. Е тоқта деп мынау болмайды деп мынау Сталин сыйлығына ұсынды. Е неге? Мынаны ұсындық қой мынау. Ішінде қазақтардың бәрі орыстарды қырып жатыр. Орыстарды қырса ол патшаның армиясы ғой. Бұнда қазір орысқа не қатысы бар? Орыс халқына патшаның кезінде болса да даже ол ақ патшаның офицері болса да вообще қарсы болмайды, наглый етеді. Бұл белгілі әңгіме. Ешқашан негізі ғалымдар бұндай наглый заявление жасамайды, оның артында міндетті түрде айта бер үшін біреу бірдеңесе өзім не аламын дейтін оның серый кардиналдары болады, бірақ біз олардың кім екенін білмейміз. Сонымен айтады ғой, в общем қазақтардың адам болып отырғаны мына территориясын сақтап кейін сырдың құрамына кіргені бұл ресей империясының арқасы. Орыстар бұларды отарлап сол крепостардың бәрін соғып қазіргі шекарасын айқындап бұлар сол ұлы октябрь революциясы болғаннан кейін сол орынға отырып қалмағанда вообще мал болып кететін еді. Бушуев деген вообще сыр тарихын рухта қайта жазуды талап етіп ұлттық нигилизмнің тамырына балта шабу керек деп сөз сөйледі дейді. Так. В общем, орысқа тіл тигізсем өлесің деген әңгіме басталды. Бірақ мына академиктер жақ түсінбей жатыр. Ішінде дендерің сол интернационализм байды. Пролетарлар қайда бірігетін жаңағыдай. Біздің өзіміздің де Емелян Пугачевті онда айтуға болмайды. Ол да барып орыстың армиясын өлтіріп қойды оны. Ал Болотников ше? Оны не істейсің ал? Жоқ, оларға бола береді өзіміздің орыстарға. А қазақтарға болмайды. Жоқ, неге болмайды? Сонымен өздерімен өздер қырылады ана жерде бұлар. Әй да өлем жерде дегенді. В общем Александров деген бір шовинист дейді, прямо заявил мне дейді, что история Казахской ССР книга антирусская, так как симпатии авторов на стороне восставших против царских России дейді, а царской России дейді. В ней показано слишком много восстаний дейді. Көрдің ба? Ананың ішінде қайта ақ патшаға көтерілген жаңағыдай көтеріліс ұйымдастырған қазақтың батырлары бар емес па? Сен солардың атын көбейтіп жібергенсің. Короче, құрт дейді. Если ныне объявить казахам, что их боевые традиции, их вожди и восстание против царизма являются реакционным и противоречащим интересу русского народа, то этим будет нанесен несомненный, а главное, ненужный и вредный ущерб их национальному чувству. Деп мұны уже Панкратова қорғап жатыр бізді. Сонымен не керек 44 жыл бұл, 29 мамырда болып жатыр дейді. Сонымен әй да бірінен кейін бірі шығып, так 21 адам дейді, әрқайсысы 30 минуттан, бәрі орыстар бар. Сонымен қырылып жатыр. Мына жағында Панкратова бастаған интернационалистер тұр. Сендер үйтіп шовинизм не қылмаңдар, Ленин өзінің еңбектерінің бәрінде шовинизмді құртыңдар деген, сендер алып келіп бұрынғы біз күні кеше барып құлатып революция жасап өлтіріп әрең дегенде құтылған ақ патшаның кезіндегі великий русский шовинизм сендер тірілтіп жатсыңдар деп олар да айтып жатыр. Ал олар айтып жатыр, жоқ, сендер бүйтетін болсаңдар мына сырдың ішінде орыс халқының жетекшілік рөлі жойылып кетеді. Бұлар күшейе берсе қазақтар осылай бүгін олар өзіміз ел боламыз деп шығады. Сондықтан сен басты қатырма деп олар сөйтіп отыр. Сонымен в общем мына Яковлев деген біреу шығып айтып тұрған, қараш, что касается вопроса о злополучном Казахстане, то я как русский патриот, дейді, айтып тұрған, қарасайшы сен,
Не могу согласиться с тем, что Амангельды Иманов изображает героем, дит, хотя он поднимал восстание против русского народа, как нож в спину, в тот опасный момент, когда Брусилов совершал свой героический прорыв и спасая нашу родину, ставшую на волосок от гибели. Дит. Может быть, Амангельды хорош с точки зрения Алашарды, как ее герой, но с русской точки зрения, бомбай. Четвертый, бреу отрывает, кстати, топас басымыз деймаз, Амангельдің Алашарды қасы жоқ, вот, бальжевик көйдет. Енді керісінше біздің Қазақстанда Амангелдіні Алашорда отырып қойды деген әңгіме бар ғой. Сонымен ақырында жиналыс бітті дейді бұл Москвада. Сөйтіп олардың бәрі тұрып кейіннен Панкрафтан кешірім сұрап жатыр дейді алдында. Негізі біз кітаптарын жақсы еді. Просто ана Кенесарын мақтайтын он шақты бет бар ғой. Сол жерді сәл жөндеп жіберіңдерші деп айтты дейді. Бос алып сайсала дегендей профессор Яковлев те маған ренжімеңізші Анна Михайловна өтінем қазақ сыр тарихының көп болса оншақты бетіңіз үйіз ата кітап өте жақсы жазылған ғой деп құтылды дейді көрдің ба вообщем так орыс ата жау деп жазып жатқан ондай надан көзқарасты мына жерге жібермеңіздер қазір блоктап тастаймын ондай надандарды бұл жерде орыстар өздері екіге бөлініп қырылып жатыр бір жағы кенесарыны қорғап жатыр академиктер бір жағы шовинизмді қолдап жатыр бұл жерде қазақтар жоқ ұлтшыл болған осы екен деп банальный национализмге түсіп алып надандығыңды көбейтіп жіберме өте сақ болу керек бұл жерде қазақтардың мүддесін қорғаған орыстың академиктерін атын салтанатпен атап басын бадырайтып сызып оған лайықты құрмет көрсетуге тиіспіз егер өзімізді әділдік ұстаймыз десек ал егер оларды көрмей көкірегің тұра беретін болсаң онда біз сол жаңағы Яковлевтен өзіміздің айырмамыз болмай қалады так мыналарың бізге керек шығар бұның үйленгені аха енді қызықты қараңдар бұл Алматыда бұлар енді қазақ сыр тарихын жазды ғой сосын бекмахановтың ғылымға деген бейімі аналардың көңілінен шықты дейді сосын кетіп баратып олар қазақтың чиновниктеріне айтты дейді мына бекмаханов деген баланың құлағында тесігі бар екен өте ғылымға бейімі бар екен мынаны бізге москваға жіберсейші біз оқытып берейік деп хоп дейді тағы бұлар жібереді сол жаққа барып оқиды бұл уже москвада жаңағы сыр ғылым академиясының ішіндегі тарихи институтының академиктерінің қолына барып түседі сол жерде бұл тұрады да айтады баяғы өзің жазып жүрген темаң бар біз 14-ші тарау кенесары деген иә вот соны ары қарай жалғастыр дағы докторский диссертацияға кандидатская айлана бұл екі рет қорғайды дағыны сонымен бұл не доктор наук так 46-шы жыл бұл уже 14-ші қазан болып жатыр енді қорғайды бекмаханов қорғайын деп жатыр енді осы жерде тағы да бір нәрсе айта кетейін ойбай несін айтасың қазақтардың әуезбіршілігі жоқ екен ендеекен танушы өзі қандай біледі екен қазы қазақ сатқан дейді далбаса ол әңгіменің бәрі өтірік міне келді ғой бекмаханов ертең алғаш рет қазақтан бір ғылым докторы шығайын деп жатыр енді кім келді дейді залға сонымен дейді қорғайды деген күні дейді бәрі жиналып жатыр дейді москвадағы қазақтар бекмахановқа поддержка беру үшін қарасақ дейді қаратаудың арғы бергі қойнында мол өсетін нені дейді каучук зерттеген ғой айтпақшы атақты әлемге әйгілі дейді биолог кәрім мыңбаев отыр дейді ана жерден так оның жанында химик ерден әзірбаев келді дейді сосын сыр советтер одағының батыры ғалым әдебиетші мәлік ғабдуллин отыр дейді сосын олармен бірге атақты майдангер дейді волоколамское шоссе кітабының көзі тірі кейіпкері бауыржан момышұлы отыр дейді қарасың бекмахан деген бір жігіт осында танымайды ғой соны қорғайын деп жатыр дегенді естіп мыналар қолдау көрсетуге келді дейді бір кезде әңгіме қызып жатыр еді дейді сөйлеп жатыр еді дейді бір 5-10 минуттан кейін зал тып тыныш болды дейді себебі залға біреу кіріп келді дейді бойы ұзын дәу великан еңгезердей дейді бәрі бүйтіп қарап қалды дейді сөйтіп еді дейді кіріп келген адам қаныш сәтбаев екен дейді сөйтіп еді кім анау енді қаныш сәтбаев топырақ мінезді адам ғой кіріп шетке бүйтіп елеусіз отырайын деп жатыр еді модератор тоқта деп айтты дейді ана бекмахановқа жолдастар ғылыми кеңестің бүгінгі отырысына биыл ғана шаңырақ көтерген қазақ сср ғылым академиясының президенті үлкен ғылым иесі біздің институттың соғысшыларындағы жанашыр қамқоршысы қаныш имантаев сәтбаев қатысып отыр қадірменді қаныш имантаевич мәжілістің төріне шақыруға рұқсат етіңіз деп бәрі орындарынан тұрып қол шапалақтады дейді сонымен қаныш сәтбаев
амал жоқ, жарайды енді деп ұяла басып төрге келіп отырды дейді. Ошым әне жерде ошым қанша сатып айттым, бір шетінде бауыры момышұлы тұр, и Бекмахан кенесарыдан қорғау керек, содан басталады. Сонымен не керек, алаптап паша пашаға шығарып тастады дейді ғой темасын. Соның бәрі бітті, улап шулап сұрақтар қойды. Анау мынау шен академиктер бәрі құттықтап жатыр. Ошым мә молодец, мынау красавчик, мықты жігіт екен. Анау мынау бар, Вяткин бар, анаусы бар, мынаусы бар. Соның бір кезде Қаныш Сәтбаев келді тағын дейді, ей бала бер кел деп айтты дейді. Бәк 20-25 адамды өзің таныстарыңды шақыр, так ресторан мен белгілеймін, ақшасының бәрін шығын өзім жабам, бүгінгі мына тарих ғылымдарының докторы деген атағыңды өзім жуып беремін деп айтты дейді. Отвечаю. Сонымен не керек, өзінің жаңағы 25 мұқлисін сол жерге жинайды. Бауыржан момышұлы бар, сонымен Қаныш Сәтбаев көріп тұрсында, міне тұңғыш қазақтың ғалымы доктор Москвадан қорғады. Құдай қаласа біздің енді тарих өз академияның президенті ғой, мына соның несінде қол астында істейді ғой, ертең көрсетеді сендерге дейді ғой. Сөйтіп Қаныш Сәтбаевтың арқасында бұл ресторанды гуілдеткен екен дейді. Содан не керек, қырық бірінші жылы әдебиет тіл және тарих институты, сосын этнография болу керек, бәрі бір институтта отырған дейді. Сонымен жайлап 46 жылдан бастап домалақ арыздар басталды дейді ғой. Короче, не үшін домалақ арыздар басталды? Себебі ол кезде тарих институтының Алматыдағы, уже Алматыдағы ғылым уже қазақтар болды, бөлініп тәуелсіз болып кетті. Сәтбаевтың арқасында ғылым академиясы ашылды, оның тарих институты бар, оның өзінің ішінде. Сол тарих институтын бұрын доктор наук болмағаннан кейін оны Юшков деген ғалымды Москвадан әкеліп отырғызып қойған. Енді бұл қорғап келді, енді қорғап келгеннен кейін Юшковтың орнына отыру керек. Юшков жас 60-тан асып кеткен шал, ал мынау жап жас жаңағы 40-қа толмаған жігіт шақырып айтады, иә көке, мына тарих институтының директоры болды, бол доктор науқсың, мен сенің шамаң жететін неңді еге бол дейді. Анау айтады, ойбай мен болмаймын дейді. Неге болмайсың? Бұл жерде жаңа пәленшейіп деген бәлен-бәле адамдар отыр. Жалпы бұл енді өзінің үстінен арыз жазатын адамдарды алдын ала білген, өйткені бұл бөлімде істеп жүрген кезінде мына атақты арызқой бар ма, анау Хадиша Айдарова, сосын Бек Сүлейменов, сосын жаңағы Тілеуғай Шойынбаев деген, бұл солармен негізі бір бөлімде бұрын істеп жүрген. Ал олар не үшін қорқып отыр Бекмахановтан? Себебі олар ана алдында Москвадан адамды оқымаған, сол Каспийде анда мында тарих факультетінде ілініп салынып жүр, тек қана кандидатский диссертация жаңағыдай ж КПСС МФСС-тен қорғайды ғой енді өзі олар, сол жаңағы социализмнің орны бар білеші біл деген сияқты, сондай оңай оңай тақырыптардан үзіп жұлып бір бәлені жасап алған. Ішінде ең сауаттылары жаңағы Сүлейменов қана еді дейді ғой, Бек Сүлейменов деген. Бұл үстінен арызады, бұның кейін екеуі соттайды бұны. Сонымен не керек, бұл айтады, көке, мына кісілер баяғыдан бері осы жерде қызмет дәметіп жүрген адамдар, мен болсам жап жаспын, күні кеше келдім, енді мына жерге мен институттың директоры болсам жап жаспын, мына үлкендердің алдында бұлар мені түтіп жейді ғой. Сен басың істей ме? Ол орыс түсінбейді, түтіп жейсің, не түтіп жейді? Заң бар емес пе енді? Заң бойынша енді сен ғылым докторы отыру қайда отыру, кандидат қойшы. Сонымен бұны ошым отырғызады, Қаныш Сәтбаев айтады, басты қатырма, давай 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 деп. Сонымен бұл 46 жылы уже бұның диссертациясы ВАК-қа кетеді, жаңағы высшая аттестационная комиссиядан, иә бұның докторлығы рас, бәрі күшті деген. Енді сол келетін кезінде айда ВАК-қа қарай бұлар жаңағыдай тарихшы, адал коммунист, ақиқат жақтаушы деген аттарменен арызды айдайды ғой. Солай да солай, осындай да осындай, Бекмаханов деген бір оңбаған, осындай осындай жаңағыдай, бұл бәленбаевтың осындай еңбегін ұрлаған плагиат дейді. Әтәңа нәлетті, бұл бұдау Москваға дейін барады. Сосын Дружинин бар емес пе баяғы академик, о соғыстың басында келіп 40-мыңыншы жылы Алматыда жүретін, бұл соның қолына түседі. Соны Дружинин айтады, е қалай ол Бекмаханов плагиат деп айтады, біздің қолымызда оқыған бала ол деген сұмдық ғалым ғой. Ерінбей оның диссертациясымен жаңа көшіріп алды деген екеуін салыстырып лупамен қарап шықтым, бір сөз де ұқсамайды оның атасының басы дейді. Сонымен в общем Қаныш Сәтбаев бұны жекесіне шақырып алды дағын айт дейді. Короче, енді до конца соғысасың, енді сен үстіне арызат, бұдан кетпейсің, осылай осылай. Сонымен не керек, бұл кітап кімнің 46 жылы бұл еңбегі,
Вяткин деген академиктің редакциясыменен 47-ші жылы Бекмахановтың Қазақстан 19-ші ғасырдағы 20-ші 40-ші жылдар деген. Ай-ай. Түрі мынандай примерно. Міне. В общем, осыны 10,000 тиражбен шығарып жібереді ғой. А бұл олардың дұшпандарына жақпайды. Сонымен олар тұрып алды тағына домалақ арыз деген аты жөнді көрсетпейсің, тек қана айдай бересің, айдай бересің, лақалат қойып қоясың. И бір қызығы, сол центральный комитет сол арыз тексереді, кәдімгі сені шақырып алып. Қызы. Сонымен не керек, бұл еще Бекмахан бірінші татар әйелімен үш қызымен ажырасып, Ташкентте тұратын қазақ Халима деген, қазақ қызға үйленген Адамбаева деген. В общем, үстінен бұл қайқын коммунист бұл саған, бұл осында қатын жіберген үйткен бүйткен деп үстінен мияқтан екінші арыз кетіп жатыр. В общем, ал тура сол кезде бұл докторскийін қорғап келгеннен кейін Төлеген Тәжібаев деген мынандай жігіт қазбудың ректоры, бұл алады тағы бұны тарих факультетіне мұғалім болып қабылдап, үшеуі оған кафедра ашып берді Қазақстан тарихын, давай Қазақстан тарихын дамыт деп. В общем, ұлтшылдар жиналып жатыр. Сонымен айда бұлар тұрады тағыны арызы жазады деп жазады, жазады деп жазады. Ол арыздың бәрін бұл оңбағандар Ілияс Омаровқа келіп тастайды. Ол Ілияс Омаровқа, мына қара, иә, Алматыда жазылды ғой арыз. Сөйтіп тағы Алматыға келеді тағы, оны центральный комитетке, орталық комитетке береді. Ол орталық комитетте оны идеология жөніндегі хатшы тексеру керек. А ол Ілияс Омаров отыр. Ілияс Омаров қарайды, түсінікті әңгіме. Қайдан келді? Шығыс, Қуыс кеуде коммунистерден келді. Сөйтіп тағы, хорошо, разберемся дейді тағы. Ата неңішіне сұлманшы тасайсылып. Сөйтті, Бекмахан шақырып алды да айтты де, ана ВАК-қа тезірек хабарласты, докторлық атағыңда тезірек бекітіп ал. Сол докторский диссертацияны, жаңағыдай дипломды алғаннан кейін, мына үстінен арыз адамдардың бәріне, короче, отдыхай деймін дағын бәрін басылат етемін дейді ғой. Сонымен екеуі жыбыр-жыбыр әңгіме болып жатыр. А мияқтан арыз келіп батыр, келіп батыр, оның бәрін Ілияс Омаров ұстап алады да жоқ қылып жібереді. Ұстап алады да жоқ қылып жібереді. Ұстап алады да жоқ қылып жібереді. Мына 41-ден 51-ге дейін бұлардың аман есен сау саламат ешқайсысын ұсталмай сотталмай көсіліп жұмыс істеуінің негізгі себебі бұлардың үстінен ұлтшылдардың үстінен тонна тонна жазылған арыздың бәрін Ілияс Омаров жойып жіберген и сол үшін оны кейін ұстайды жұмыстан кетіреді сотталмайды бірақ ол есебін тауып москваға шығып кетеді так сонымен енді бұлар москваға арыз жазады енді осындайда осындай кенесарыны оңбаған ханның тұқымы, Шыңғыс ханның тұқымы, сондай-сондай ол өзінің хандық тағы үшін күрескен адамды халықтың қаһарманы қылып жазған өтірік кітап Қазақстанда шығып, 10,000 тиражбен тарап отыр оңбағандар деп ана жаққа айтады. Сосын ой, әкең әнерет. Енді бұның докторский қорғаған жері СССР Москвадағы тарих бар ғой. Соған жібереді. Мына не сұмдық, мына разберитесь, сендер кімді қорғатып отырсыңдар деп. Ерте келіңдер комиссияға. Сонымен не керек? Ал жекпе-жек шығасыңдар ма? Сонымен не керек, мына Алматыдан екеуі білім жетпейтін болғаннан кейін қорқып бармай қояды. Сосын аналардың бәрі жиналды дейді, ішінде жаңағы Юшков бар Алматыда отырған. Сонымен алдыдағыны Бекмахановты қаралайтындардың бәрін паша пашағын шығарып талқандап турап тастады дейді ғой академиктер. Кейін мен саған кім ол Бекмахановты тілтиіп жүрген. Ең соңында Алматыдағы тарих институтының директоры жаңағы Юшков мінбеге екінші мәрте шығып өзінің және Қазақстандағы тарих институты ұжымының атынан сөйлеп Кенесары Қасымовты патша әкімдеріне өктем саясатына қарсы болып қарулы көтеріліске шыққан шерменді халықтың бірегей көсемі көрнекті қолбасшы дипломат және мемлекет қайраткері санайтындығын салтанатпен мәлімдеді дейді. Осы жерде баяғы 42-ші жылы мен келіспеймін ойбай құртындарына 14-ші тарауды деп жаңағы байбалам көтеретін Якуни бар емес пе? Ол осы кезден қарай енді мен дұрыс емес екен оказывается кенесары красавчик екен деп енді ол мына жаққа өтіп жатыр. Мұнар мақтап қойыпты молодец деп. Сонымен бір кезде Греков айтты дейді жаңағы академиктердің атаманы. Кім ол кенесарға тіл тигізіп жүрген? Әкең боқтап боқтап вообще сендер адам емес екенсіңдер деп айтты дейді. Вообще адам емес екенсіңдер сендер деп боқтап боқтап сонымен бұлар жеңілді дейді. Сөйтіп еді мына жеңіліп қалды ғой енді Шойынбаевтар. Бұлар айтты дейді саналмайды деп айтты дейді. Неге саналмайды? Тартыс Москвада өтті. Ол Москвадан қорған ана бәрі мұхлистар өзінің достары ол таныстары. Жарыс разборка Алматыда өту керек деп айтты. Қарша борады дейді ғой.
Бапты онда Алматы дейік онда. Ал келіндер Алматыға жиналында. Ой, сонымен 48 жылы маусымда енді. Алматыға бітпейді анада. Сол жақ бір кітап 10 мың тиражмен шығып кетті. Мына қылғынып отыр. Ара орындап қойын деп отырған ол директор. Соны анадайлар енді кандидат науқтар. Мына пацан бізге сонда директор болып келе ме? Мә келе ме? Мен бұлар үйдеу жүрем, бүйдеу жүрем деп бұлар арызды айдап отыр. Оны крышевой дейді отқан біреу академияда. Қанша сатпай? Қанша сатпай? Сөйін арыз жазу керек. Оны жазады ертең. Пока мынаны өзін айдап отыр. Так. Сонымен төртіншісі разбор басталды дейді. Бұл уже 48 жылдың 19 шілдесіне келді дейді. Сонымен екі жақ. Шең Алматыдағы ғұлама Шойынбаев деген кім дейді? Тілеуғаш Шойынбаев деген сол жерде тарих ғылымдарының кандидаты. Сол жерде тарих институтының ішінде бір бөлімде істейді. Оның арманы бастық болу. Тек қана креслоға отырып болды. Сол креслоға алу үшін арыз жаза береді, тоқтамайды ол. А мынау Москвада оқып келіп тұр ғой, сосын бұл Воронежде оқыған оның алдында, жаңа Зутов дегеннен оқып келіп отыр ғой. А мыналар Алматыда ілініп салынып, соғыстың кезінде, ана әрі жақта қашып соғысып жүрген кезінде ілініп салынып, бөлен қорғап алған. Сосын бұлардың тақырыптарының бәрі жаңағы КПСС, МПСС. А мынандай жаңа тарихтың өткен қойнауына архивтен кіріп, қопарып, серьезный заттарды бір идеология жасайтын ондай күші жоқ қой олардың. Сонымен, в общем, бірінші болып тарих ғылымының кандидаты Тілеуғай Шойынбаев көкеміз шықты дейді ғой. Бұның хатының бәрін оқымаймыз. Бұл жерде тұрады тағын, ла-ла-ла-ла, Кенесары деген оңбаған, ол кезінде үйткен, одан кейін Алаштың ана, автор Өзенбегінде Қасымовтардың Бұқара халыққа көрсеткен қаскөй зұлымдығы турасында ләмейм демей, сыпыра мадақтаумен айналысты. Бекмахан Өзенбегінде 19-шы ғасырда өмір сүрген төрелерді ғана мадақтап қоймайды. Ұлттық буржуазиялық алаш партиясының көсемі Әлихан Бөкейханды да даралап көрсетеді. Авторның бәрі ұрылады мынау. Айтып келеді да. Енді бұл кітапты көпшілік қолданыстан тез арада аластау қажет деп ұранда айқайлап жібереді дейді. Сосын Серғали Толыбек шықты дейді. Ол мызың 3 сағат сөйлеп, не сөйлеген білмейміз, ол кетті жайына дейді. Так, одан кейін Исаак Урилович Будовис шықты дейді. Бұл Бекмахан жаққа шығып кетті уже. Дұрыс, молодец деп. Сөйтті дағыны бұл Исаак Будовниц деген еврей болу керек бұл. Казахский народ может гордиться тем, что своей длительной национально-освоительной борьбой, которую он вел в союзе с великим русским народом против общего врага царского самодержавия, он внес свою посильную лепту в дело сокрушения той чудовищно мощной машины, которую Ленин и Сталин называли тюрьмой народов. Великий Ленин халықтар түрмесі деп атаған оңбаған Россия империясын құлатуға қазақ батырларының үлесі зор. Сондықтан Кенесары молодец. Сөйтіп еді, Жизневский деген чоп шықты дейді. Отта айтып, мен Шойынбаевпен келсем деп айтты дейді. Ах, атаң әнелет, хайуан деп айтты дейді. Сосын оның кейін тарих институтының кіші ғылыми қызметкері Ақай Нүсіпбеков деген шықты дейді. Сосын бұл айтты жігіттер, Ресей тарихынан өлейік, халық азаттық қозғалысы орыс князьдері Александр Невский, Дмитрий Донской көрдіңдер ме? Сталиннің баяғы сөзін қайтадан қолданып отыр. Азу Алтығарыс, Бая Тұқым, Пожарский бастап жеңіске жеткен тарихи оқиғаларды білеміз. Яғни өз заманының ірі шонжарлары бастаған қозғалыстарда халықтың үмітін ақтап мүддесін жоқтаған, соның бәрі сыртқа жауларға тойтарыс берумен аяқталған. Ал қазақ халқының отарлаушы күштерге қарсы шыққан күресі сұлтан басқарғаны үшін феодалдық монархиялық заманға қайта сүйрейтін кертартпа қозғалыс деп неге бұрмалаймыз? Түсінбедім жігіттер дейді. Ай, мынау тұрайды ғой, бәленбай деп тұр. Оның бәрін өздерің оқып аласыңдар. Мынау жергі жағы екінші ары жазған Хадиша жағы кім еді құдай ай, екінші ары жазатынның аты ғалым қыз деп тұр ғой мына жерде, Айдарова. Иә, бұл өзі дейді Шохан Уәлихановтың ғылыми еңбектері бойынша 45 жылы диссертация қорғап тарих ғылымының кандидат атағын иеленген дейді. Диссертациясы ВАК-тан бекіген соң Шохан Уәлиханов атындағы тарих археология және этнография институтының директорының орынбасары болып тағайындалған. Алайда ғылым өріне әкімшілік баспалдағы мен жедеғабыл көтерілудің сәті түспеді. 1946 жылдың аяқ шенінде институттың мәртебелі мансабын өзінен бұрын ғылым докторы атанған әріптесі Ермұхан Бекмұхановқа бермеуге тура келді дейді. Все болды, әңгіме түсінікті болды. Енді сахнаға Хадиша Айдарова шықты. Тарихи шындықты бұрмалауға болмайды. Бұл өз орысша қазақша суда екен бұл бәле. Бұл ұйғыр ғой деймін. Өйткені
арызды ұйымдастырып жазған кезінде ана ақымақ емес, негізі бұлар арыз жазбаған, арызды жазған правданың екі несі журналисті Айзеров пен Черниченко. А бірақ мына үшеуіне қол қойдырады. Шойдырған кезде бұларды әдейі кестейді. Біреуі қазақ, біреуі ұйғыр, біреуі орыс болу керек. Сонда как будто бұл жақ бүкіл жаңағы ұлттар әртүрлі келіп бәрібір шындықты, ортақ шындықты ұстап алып, соны сілтілеп жатқан сияқты, Бекмағанды біреу жаңағы елді адастырып жатқан сияқты істеген түрлері ғой енді өздерінше. Соны жаңағы айтады, ай содан не керек, бұл сөйлеп кетті. Сосын так Халил Әділгереев шықты дейді, бұл қай жаққа шықты, құдай салмасын. Әбіш Жиреншин бұл кімнің жағына шығады? В общем, мына Бекмахановтың жағына шығатындар көбейді, көбейді. Бұл аналар тура батыр, бірақ турауын турайды. Мына ғалымдар шығады тағыны, Бекмахановты қорғап жатыр ғой енді. Олар бытшын шығарып турап тастайды аналар. Бірақ аналар датылы бетсіз, беті ғалым, сұрақтарға жауап бермейді де, келесі сахнаға шығады тағыны, короче, ұрандап ұра береді жаңағыдай. Бұл деген осындай, ұлы Сталиннің бірдеңесіне қайшы, ұлы орыс халқының бірдеңесіне біз жаңағыдай намысына тиіп кетіп, осындай ұранмен ұра береді. Содан Мұсатай Ақынжанов шықты дейді, қазмудың тарих факультетінің деканы дейді. Бұл баяғыда студент кезінде Санжар Асфандияровтың үстінен Алтынсаринді мақтады, дәріптеді, хан сұлтандарды биледі, түрікшілдікті бізге сабақта отырғанда айтты деп студент кезінде төрт жігітпен бірігіп арыз жазып Санжар Асфандияровты атқызып жіберген адам дейді. Ну хорошо дейді, студент кезінде ол білмей қалды, 18-19-дағы жаңағы оң солын танымаған, әлі бұрын болып қатсаң еді дейді. Енді есейді, бұл жерде декан болды, енді бұған не жоқ дейді. Мұсатай Ақынжанов деген бұл уже жаңағы жаулар жағына шығады. Сөйтіп айтады, бұл кенесары абылайдан қалған жерді қайтарып алып сол жерді мекендеген қазақтарды өмір бойы қанау үшін атқан мінді дейді. Сондай өзі елді қамау үшін соғысып жүрген кенесарыны қалай сен халыққа қырман қыласың деп бұл не қылыватыр енді. Сонымен оны аяп Нұрханбекке деді, оны талқандап дейді, ой екеуі қырылыватыр. Так, Виктор Шахматов дейді, бұл жаулар жаққа өтіп кетті оңбаған. Так. Так, одан кейін Сергей Покровский, тарих ғылымдарының докторы дейді. Бұл Ермұханның жағына шығыпты. В общем, екі жақ қырылып. Міне, ішінде ең қызық жеріне келдік. Бек Сүлеймен дейді. 1948 жылы 19 шілдедегі қырғында сөйлеген сөзі. Сөйлеп атыр, енді тыңда. Қара, енді осының тағдыры өте қызық болады қазір. Атын жаттап ол Бек Сүлейменов деген. Негізі өте сауатты тарихшы болған, бірақ қайтесің енді. Бұл дұшпандар жақ өтеді. Төртінші, Бекмаханов жолдас осы еңбегінде қазақ халқының тарихын бұрмалап, ұлттық буржуазиялық алашорда партиясының басшыларына ерекше ізет көрсеткен. Бұл күнәңізден Бекмаханов жолдас бас тарта алмайсыз. Алашорда партиясының көсемі Әлихан Бөкейхановтың есімін бадырайта атап, және соған ешбір түсініп бермей, оның жазғанын тарихи сенімді дерек ретінде келтіріп, қазақ халқының ашауының есімін жаңғыртып, еңбегін насихаттап отырғанына Бекмаханов тиіттейді, қымсынбайды дейді. Әлихан Бөкейхановтың сол еңбегін өлке зерттеуші Коншин Семей облыстық санақ комитетінің 1902 жылғы памятной книжкасында жариялаған. Ал Коншин кім десеңіз, оны да айтайын. Алғашқы орыс төңкерісі қарсаңында кадет пен эсер партияларына жол бекерлік жасаған орыс зиялысы. Ақыр аяғында өзінің нағыз эсермін деп жариялап, кеңес түрмесінде басын жойған адам. Енді осы Бек Сүлеймен осы ұзақ сөйлеп Бекмахановты жерге тапит етіп жатыр, тапит, в общем, Бөкейхановты алаш бәрін таптап жатыр, в общем. Сөйтіп Бекмахановты ақыр орнынан құлатып, ақыр 25 жыл соттатып жіберді ғой. Артынша өзін тұрысы 25 жыл соттап жүрді. Бірақ Бек Сүлейменовті не үшін соттап жіберген? Сол күйі түсінбедім. Былай қарап тұрсаң, ол өзі Бекмахановты мынандай позициядан соттатып жіберді. Бұрын арсам өзі жүріп тұрмын деді. Сонымен ең соңында Бекмахановтың өзіне келді. Сол алды да ұзақ дақылап оқып, қарсыластарының бәрін қиратып тастады дейді. Сонымен аналар жер боп жеңілді дейді. Тындыңдар ма деп айтты дейді. Тындық, ну давай короче. Сонымен не керек, бұл қазгуде сабақ беріп жүр, бұны төлеген тәжібаев деген қазгудің ректоры алып алып, бұған жұмыс беріп жатыр.
Давай, давай, басыңдар, басыңдар деп отыр ғой, шым ұлтшылдық. Сонымен келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр. Қайда қызық бар, төбелес бар. Төбелес бір жерде екен, е? О, енді бұдан өтті 48-ден аман есен. В общем, бұл қарсыластарын бәрін талқандап тастады. Так, біреу карма шығар дейді. Кармада басың қасына айгүл. Так, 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 так. Енді 53 жыл болады. Стекенге ұнамай қалды уже. Қайттан ұлтшылдық күшейіп кетті. Қазақтар қайтадан басып атырғанда, мұнда мені жүріп атыр, даузы бітпей атыр. Содан Стекенг тұрады тағын бір күн сөз сөйлейді. Сөз сөйлейді, сөйлегенде бүйрейді оған. Әңгімелесіп бір жерде доклад жасап тұрғанда, осылай да осындай ұлы орыс халқының жетекшілік рөлін ұмытуға болмайды, бұл деп жүзі дейді. Содан өмсе болды дейді. Енді демек, тек қана жаңдай ұлы орыс халқына рахмет айтатын жаңа саясат жүргізу керек. Ана өзінің ішінен шыққан батырларды ұлықтау, оған ескерткіш қою, оған жырамау деген тоқтатындар ше болды. Соғыс бітті, фашист өлді, кетті, Германияны екіге бөліп алдық. Енді қазақтарға айт, короче, артын қыссын дейді оны. Қалай қысамыз, қыстырамыз оны дейді. Оны былай қыламыз дейді. Берияға заказ береді. Берия тұрады да, бірінші Дагестаннан бастаймыз дейді. Олардан Шамилді ұлықтау өзінше кісі өлді. Бұның алдында татарлар мен башқұрттар тегістеп келген бар. Вообще ауыздарың ауысылмаңдар ередігені. Вообще Алтын Орда жайында оқымайсыңдар деп. Сонымен Дагестанға шешендерге келеді. Шешендерге келеді де не дейді? Короче, былай. Шамиль бар емес па, атақты имам. Империямен соғысып, кейін тұтқынға түсіп, Ресей империясының қай Пермь ба, қай бір қаласына бұны алып, жаңдай ұйғамақ сияқты ма, или жаңдай өзін жер беріп, имени беріп отырғызып қойды. Бұл қартайған шағында Шамиль имам, мен императорға хат жазады ғой, қартайған кезінде қажылыққа барып, қажылық мұсылмандық парызын өтеймін деп, сол қажылықта жүрген кезінде кеатқанда ма, барытқанда ма, түйеден құлап, сол қартайған кезінде жамбасында өледі. Сол бұл Шамиль деген енді шешендердің ұлттық батыры Шамиль десе, олар өледі, осындай Шамиль, Шамиль батыр ғой әңгіме. Сол аяқ астынан Әзірбайжан республикасының орталық комитетінің бірінші секретары. Бізде Шаяхмет отырса, оларда Багиров деген отыры. Бірақ біздің Шаяхмет ұлтшыл болса, Багиров деген осы ит адам. Сонымен тұрады да Багиров шақырып айтады, короче, Шамильді Англияның шпионы, Түркияның шпионы деп бір мақала жаз дейді. Багиров айтады, сделаймын дейді. Олардың арманы өсу ғой енді Москваға дейін. Бюроға барып, орыстан қатын алып, Москвада үй алып қалса, олар үшін былай жетеді. Болды. Бұл алатта большевик деген журналға мәсаған дейді тағыны, Шамильді ұлықтай бермендер, ол негізі Россия империясына қарсы соғысқан, ол Россия империясына қарсы соғыс деген сөз, ол орыс халқына қарсы шығады деген сөз. Ол не үшін орыс халқына қарсы шығады? Себебі оның артында Англияның ішінде, Англияның арманы, ол орыс бізді жығып құлату, империализм орнату деп. Сосын шешенді шулап кетті дейді, ей, сен басың істей ме, не деп жатсың деп. Кто ты такой вообще чиновник? Сосын бұл тұрады да айтты, тоқтай тұрғанда деп айтты дейді. Сөйтіп Әзірбайжанның өзінің бегмаханы бар. Гусмит, кім еді? Қазір табам. Гайсинбет. А, Гусейнов. Гейдар Гусейнов. Сонымен Гейдар Гусейнов шақырып алды деді. Бауыр бергіп кетші сен деп, Центральный комитетке. Власт қолда. Короче, мені қолдап, Шамильді шпион деп, ошын чорт деп, жақсылап бір қаралап, бір мақала жазып берсең, бәрі мауыски болады дейді. Сонымен Гейдар Гусейнов шошып кетті, басыңыз дейді ме? Бүкіл шешен халқын қарғысын арқылап, бір халықтың ұлттық батыры ғой бәлен байын соғысынан. Қой, шпион қайда жоқ дейді. Гейдар деп айтты дейді. Сөз түсінетін азаматсың ғой деп айтты дейді. Қиын болады деп айтты жазбасам. Көп қиын болады саған деп айтты. Ек, білгеніңіз деп ал деп айтты дейді. Болды. Бір ай өткен жоқ. Гейдар Гусейнов түсініксіз жағдайда үйінде асылып өліп қалды. Сонымен Расул Гамзатов бар емес па? Дағыстанның ақын. Оны шақырып алды да қысты дейді. Өзі ол жас пацан екен. Короче, Шамиль жамандап өлең жазу керексің. Болды дейді тағын Расул Гамзатов Шамильді шпион деп айдап жіберді, короче. Содан кейін бұған әкесі айтыпты, сорлы, сен Шамильдің әруағы ұрады енді, оңбайсың сен деп. Содан бұл қартайған кезінде бұл ойбай мен жаздым жаңылдым деп Расул Гамзатов оны ойбайлап интервью беріпті. Содан не керек, бұл Берия бұны Дагестанда жасап көреді. Содан енді бұлар давай, мияқта Маликов бар, Багиров бар.
суслов бар идеология. Давай енді осыны Қазақстанға қолданайық деп айтты 53 жылы. То қолданса қолданайық. Кім бар? Ұлттық батырым. Бұлардың кеңесарды как раз шум болып отыр. Ну постоянно. Йоу, почва дайын, барында да қайтадан көтеріңдер. Сонымен не керек? Барды дағын дейді. Короче, давай. Никакой батыр. Енді оны қалай жұмыс істейміз? Былай жұмыс істейміз. О, былай болған. На Қазақстандағы ұлтшылдықтың құлайтын жеріне келдік. Енді на сіздердің қазіргі Алматы Астанадағы ұлтшылдық дертін жұқтырған қазақ тілі десе, қазақ мәдениеті десе, қазақ руханияты десе, бүйтіп презирать етіп тұратын адамдардың шығу тарихына келіп тірелдік. Енді Москвадан былай алады. Адам жіберіңдер дейді. Идеологияға. Диверсант келу керек. Сосын ол кезде Қазақстанның так-так, Николаев так-так-так. Үгіт-насихат бөлімінің меңгерушісі Бөлебай Исабеков сол айтады енді. Скворцов деген жақсы еді дейді. Тегінде сол мықты жергілікті кадрларға әсіресе біздің қазақтарға оң көзбен қарады. Пиғыл ниеті де ерекше таза адам. Яки нағыз интернационалист. Енді Скворцов деген адам қазақ чиновниктерден жұмысқа ала беретін болған. Ойбай, мынау қазақ құт демейді. А бұл уже Москвадағыларға ұнамай бара жатыр. Что там олардың интернационализм күшейіп бара жатыр. Оларға интернационализм керек емес, уже шовинизм керек. В общем, тек орыстығына ұлықтауын көрсің. Сонымен давай онда былай қылайық деп айтты дейді. Ана Москвадан адам жіберейік деп айтты дейді. Содан Храмков келді дейді. 1938-1944 жылдардағы біздің министр болған немесе орталық комитеттің бөлім меңгерушілері тағайындалған адамдардың тізіміне көз салсаңыз тек қана қазақтар дейді. Бұл Скворцовтың кезінде болды дейді. Ал орыстар сол тізбектен екен саяды. А Храмков ше дейді. Храмков Қазақстандағы ұлтшылдықты жоятын Храмков деген адам. Ол Москвадан келе жатыр. Ол қандай қызметке келеді? Так, оны жұмысқа алған Скворцов емес. Бізге ол Мәскеудегі жоғарғы партия мектебін тамамдаған соң, партийный школаны бітірген, сосын орталық Москвадағы комитеттің арнайы жолдамасымен 1948 жылы міне Алматыға келді. Вот, пожалуйста, ұлтшылдық осы жерден өле бастайды деді. Сосын ол келеді тағына, бұның алдындағы Мұхаммеджан Әбдіхалық деген Қазақ сыры тарихының кітабы шыққан кезінде сол сол жерде отырған идеология басшысы болды. Соның нашарлығынан сол кітап екі рет 10 000 тиражбен басылып кеткен. Вот сондықтан оны орнынан алып тастады, Әбдіхалық алып тастады, орнына Храмковқа алып келіп қойды дейді. Екі жылдан кейін Храмков менімен қызмет ауыстырды. Ол енді бастық болды да, мен оның орнына отырдым. Бұны айтып отқан да Бөлебай Исабек. Бұл 1950 жылдың басы еді дейді. Вот, пожалуйста. Сонда оны не үшін босатты дейді? Жұмабай Шаяхметтің осы мәселе маған айтқан кезіндегісі дейді. Идеолог хатшы қазақ болған соң бөлім меңгерушісіне орыс азаматы тағайындалсын деген нұсқау Мәскеудегі дөкейлерден түскеніміз. Короче, мына жақта орыс отырса, мына жақта қазақ отыру керек. Мына жақта қазақ отырса, мына жақта орыс отыру керек. Үшін шахматына ауысып отыру керексің. Осылайша қалай ол сөйерге бастық болып келді? Қазақ халқының зиялыларының басы кесапат, ауыр бәлеге душар болды дейді. Сонымен не керек? Баяғы «Правда» газетіне шығатын атақты мақала бар емес, бүкіл қазақтар соттап жүретін, жаңа көз ашықтардың Сәтбаевтар безіп кететін кезі. Сол мақала әлі газетке шыққан жоқ дейді. Храмков қолында уже бір ай бұрын, екі ай бұрын бостап отыр. Шақырып отыр, бергелді мен. Алма тастады дейді, мен мынаны қара деп. Қарасам дейді, осындай да осындай Қазақстан тарихы деген қуды, лақты, адасты, шатасты, кенесарыны осындай ұлықтап жатыр. Оның негізінде маркстік ленинстік тұрғыдан таптық көзқараспен қайта жазып жүрдік, ұрып отыр дейді. Сосын бітеп қарап шықтым да, айтпайды, мына болмайды деп. Не үшін бәрі қате-қате ғой, мынау қате, мынау қате, мынау қате деп ұрып отырмын дейді. Сосын беш деп айтты дейді. Сосын ертеңіне, сен ана ұлтшыл Бекмахановқа бүйрегің бұрып отыр ғой деп айтты дейді. Ничего, разберемся, ба құр деп айтты дейді. Сонымен не керек, бастық Храмков бұны қуып жүреді, ол Москвадан келіп отыр, оның артында сусылып отыр Кремльде.
Ал бұл келген кезінде Қазақстанда ғылым академиясының ішінде, әсіресе тарих тіл әдебиет институтында не болып, не қойып жатқанын бәрін біліп отыр Москва. Қалай біліп отыр? Шойынбаев пен жағы Айдарова бар ма? Сол, сосын жағы Сәбит Нұрмақов пен кім еді? Сәбит Нұрышев деген. Сол үшеуі ана академиядағы. Жаңа Правдадан келген тілшінің қасына агент болып жарысып алады. Енді бұл адам өмір бақи 10 жыл бойы ары жазып, жазып оны ілес омар талқындып тастады ғой. Енді ана жақтан келді ғой, Москвадан. Шауып келеді ғой мыналар. Сөйтеді тағыны, Қаныш Сәтбаевтың кімге көмектесті, кім кімге күлді, сөйледі, кім кімге алма алып берді, кім кімге үй алып берді, кім қандай ғылыми қорғады, кім земляк, кім рулас, кім кімнің бажасы. Бәрін жіпке тізіп, мынандай ғып, ойшым әкеліп береді ғой мінсем деген. Охо, бітті сонымен, енді мәғұрласым ба. Сонымен ертеңіне мен Шайхмет шақырды дейді, мынау не? Кім мынау шығарып жатқан? Сосын қағазға жаздым да, Храмков деген өзіңнің заңың ғой деп, әкеңнің Москва сол үшін жіберген екен ғой деп айтты дейді. Сосын тұрып Шайхмет маған айтты дейді, мына мақалаға маған төртінші болып қол қойды отыр деп айтты дейді. Яғни ана жаңағы бір орыс, бір ұйғыр, бір қазақ қойды ғой. Енді Шайхметов өзің ойла, Қазақстан Республиканың президентінің өзі қол қойып отырсаң статьяға, бітті ғой, вообще тындың ғой. Сосын айтты дейді, мынаны жындылар істеп тұрғанын қарап, мен мынауны қайтып қоймаймын мынаған деп айтты дейді. Сонымен хатқа, қағазға алдым дағын бүйтеп, қол қоймаңыз, Әзірбайжанның бірінші секретары Багиров сияқты өмір бақи қарғыс арқалап кетесіз дедім да, сырт еткізіп қағазды алдына қойдым. Ана оқыды, шошып кетті, не дейсің маған енді деп айтты. Сіз былай алыңыз деп айттым. Қалай? 41 жылы мен социалистік Қазақстанға Абылай, Кенесары, Наурызбай, Амангелді, Исатай батырлардың рухы қолдасын желіп жіберсін деп кезінде сөз сөйлегенмін. Сондай социалистік Қазақстанға мен не қылғам деп айтыңыз. Сонда енді мен кезінде солар өзім айтып аламын дағын, енді өзімді өзім сонда қарсы шығамын. Сондықтан қоймаймын деп айтыңыз. Мә, молодец, табылған ақыл құтқардың деп. Бұған лижбі қол қоймаса болды ғой. Сонымен не керек? Бәрі бастар салбырап отыр. Уже қазақтың билігі ең бірінші қолдан кетіп жатыр. Байқап отырсаңыздар. Уже қазір центральный комитеттің ішінде бірінші секретардан бастап бүкіл академиядағы институт директорларына шейін кім не істеп, не қойып, не сөйлеу керек екенін Храмков деген бір ақ адам басқарып отыр. Міне. Кім ұлтшылдықты көтереді? Ана Шойынбаев келеді, ана үйтті, мынау бүйтті. А олар арнайы Правдадан еще Сопкор жіберді, Черниченко деген. Соған ана біздіңкілер барып жабысып алады ғой. Бесеуі ма, алтауы ма, құдай шұбырып қасында ғана үйтті, мынау бүйтті деп көрсетіп жүр аналар. Мына Қаныш Сәтбаевтың уже крышовать ете алмай қалатын себебі сол, уже әлі келмей қалады. Ал оның өзінде Сәтбаевтың академиясының ішінде бір партор отыр, Ефимов деген. Ол да шовинист, ол да мына жаққа шығып кетеді. Ой-ой, сонымен не керек? Ислам Жарылқапов деген бір батылдау бір жігіт чиновник бар еді дейді. Бір нәрсеге көңілі құласа, алдатына қарамай қойып кететін өркөкіректігі бар еді дейді. Сол Жұмабай Шайхметовке қарап, Храмковтың шовинистік пиғылын әшкерлеп сізге арыз сүрейін, жеке басының кемшілігі көп, мысалы арақ құмарлығын баса көрсетемін, қысқасы ел мүддесі үшін құрбандық шалар еркек тоқты мен болайын деп айтты. Өлсем өлейін, сотталсам сотталайын деген ғой. Бірінші хат шығарыпты. Әңгүдіп қолын көтере алмайын, шоқпар беліңе байлым құр деп айтты. Енді анау қатты эмоциямен айтып еді, Шайхметов орнына қойып қойды деп, болмайтын нәрсе істемейсің деп. Сонымен не керек? Шайхметов биліктен айырылады. Енді мен өзім ойлаймын, ол енді ұлтшылдарды қолдап крышовать етіп, жігіттер басыңдар давай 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 деп, ана ұлттық кадрларды әкеліп, ана Қанышқа жаңағыдай карт бланш беріп, мына жақтан жаңағы академияны ашып, бүйтіп институтта жаңағы неше түрлі кітаптар шығарып, Мұхтар әуезов бүйтіп жүреді ғой. Бұның үрейге бой алдырды ма Шайхметов, я болмаса бұл шынымен қорқып кетті ма, 38-дегі есіне түсіп Мирзаян сияқты, Мирзаянды ататын кезінде сен Москваға кетпетші деп трубканы қоя салған ғой, бас салбырап мен Москваға шақырып жатыр деп, қасында тағы бір заңы бар, екеуі кеткен, барғанын атып тастады. Сол сияқты Шайхметовке де Жұмабай Пәленчевич бір Москваға кетпетші десе, болды уже тындың деген сөз. Атпаған күннің өзінде минимум 25 жыл аласың. Сөйтті бұл қорқып кетті дағыны, ойбай жаңағы біз қателік бізден кетті, мен бақыламай қалыппын деп бұл позициясын беріп қойды дейді. И уже
12 декабрь күні 1950 жылы «Правда» газетінің главный редакторы Сусловқа келіп хатты көрсетіп отыр. Вот міне, Қазақстандағылар, первый секретарь уже мойындап отыр өздерінің ұлтшылдықтан ауырғандарын, қозып кеткенін, бақылай алмай қалғанын. Газетті уже на старте жариялады десеңіз, уже жариялаймыз. Бұл уже 12 декабрь, ал статья 26 декабрь күні шығады. Сонымен Суслов тұрады да, давай, все, бітті, жібер дейді. Флажок көтереді. Бітті тынды. Осы мақала қалай шығады? Қазақстанның бүкіл ұлтшылдықпен идеология жүргізіп келе жатқан чиновниктері де ғалымдарды тентіреп қоңыстырып кетеді, қайтып қалпына келе алмайды. Сосын қазіргі жағдай басталады. Так, сонымен не керек? 1950 жылдың 26 декабрь күні Ілияс Омаров «Правда» газеті келді. Ойында ештеңе жоқ, бітеп алдыдағы почтаны ашып баса дейді. Дәу әріптермен, капслокпен Қазақстан тарихының мәселелері маркстік лениндік тұрғыдан баяндалсын деген мынандай мақала тұр дейді. О, әкеңнің астына қарап баса Шойынбаев, Айдарова, Якунин деп үшеуі қолға қойды. Бітті тынды деген сөз шаруасы. Ай, да кетті дейді ғой, бәрі жүгіріп. Содан әбдіхалықов деген бәле әбден білмейтін бәлесі жоқ. Ол резкі Бекмахан ізденіп табыңдар деп айтты дейді ғой. Соған Бекмахановтың ойында ештеңе жоқ, ол казгуді сабағын беріп ұрып жүр, ол мәз болып. Ал уже айналасындағы адамдардың бәрі әңгіме шығып жатыр. Осында «Правда»ға шығыпты, «Правда»ға шығыпты, «Правда»ға шығыпты. Сонымен не керек, бұл ойында ештеңе жоқ, бәрі бұған біртүрлі қарап тұр. Сонымен вообще басталады ғой. Қуғын сүргін. Оны кім оны вообще жұмысқа алған? Төлеген Тәжібаев пе? Бергел бері ректорын алып оны жиналысқа. Мә, сонымен Бекмаханов алады да, вообще кешірім сұрайсың дейді. Бұл басында Бекмаханов былай духовиті болып тұрады. Бастарың істей ма сендер? Кешірім сұрағаныңыз. Нәрменіне кітапты онсыз ұстап деп. Соны Әбдіхалықов келіп үйіне келіп айтты. Бала, сен білмейсің бұның қандай нәрсе екенін. Тез артқа шегін деп айтты. Тез, тез кешірім сұра. Вообще сөз қайтарма. Мынаны впоследствие білесің ба, ертең не болатынын? Бәленбай адам айдайды деп айтты дейді. Соны қойы деп Бекмахан шошып кетті. Шын айтамын, сен бұл ұстасатын зат емес. Бұл жерде тек көке апа деп құтылып тырғап кетсең рахмет айтасың деп айтты дейді. Деп сосын барып Бекмахан, жарайды, кешірім сұрасам кешірім сұрайын деп, мен қателесіп кетіппін, қатты кетіп қалыппын деп айтамын дейді ғой. Айда, содан басталды дейді Бекмахановты. Сөйтіп бұл енді сіздер ойлайсыздар ғой, жаңағы 1950 жылы шыққан «Правда» газетіне шыққан мақала бір сұмдық сойқан ақпараттар бар ішінде деп. Мен де тура солай ойладым ғой, ананың ішінде не бар екен, не жазылды екен анау. Соншама бүкіл Қазақстанның ғылым академиясын төңкеріп чиновниктердің бәрін соттап, ғалымдардың бәрін 25 жылдың бәрін этаптан айдап тентіретіп қоңыстерді жіберетіндей не бар оның ішінде? Сонда ақыр алдырттым соны, берші көрейік деп. Сенесіңдер ма, сол мақаланың ішінде түк жоқ, түк жоқ оның ішінде. Ай, налып келіп осындай да осындай, Қазақстан тарихы деген маркстік неден лениндік жолдан тәсірден тайды. Кенесарының өзінде оны деген осындай буржуазиялық бірдеңе, оны өзінде реакционерді осындай қойыпты. Оның ансарданы бір ол өзінгі төре тұқымы еді, оның ата бабасы Шыңғысхан еді, ол деген халықты езгісі келді, оны Қазақстан қайқа қарауы болды. Одан басқа түк жоқ ішінде, ойбайдан басқа не тұр ол хат оқысаң ішің пісіп өліп қозғайсың қазір. Бірақ гәп оның мән мағынасында емес. «Правда» газетіне шықты ма, бұл смертный приговор деген сөз. Бұл тынды сенің шаруаң, саған шаң жоқ. «Правда»ға сен туралы шықты деді ма, болды, қапшығың дайындап, ауыстыратын киімдеріңді, жейтін тамағыңды, ішетін дәріңді салып, қатын балашағыңмен құшақтасып, үйіңе келетін, жаңағы келіп алып кететін НКВ-дың жігіттерін күтіп, көзінің сорасын ағып, дінге сенетін болсаң, аяқ астынан өзі құбылаға қарап, алланды айтып, в общем, отыра бересің ғой. Сонымен айтады, көке, «Правда»ға шығып жатыр әңгіме. Баяғы уже Алматыдағы жаңағы Ілияс Омаровтың мүсіп сайсалатын деңгейі жоқ, уже кетті ол. Сонымен бұл «Правда»ға шыққан газет мақаланы алады да, қазақша, орысша, ұйғыр, кәріс, дұңған Алматыда шығатын қандай тіл бар, в общем, барлық тілге аудартып, бүкіл газетке жариялап тастайды. Мәсәлен деп.
сонымен бол, мен партиядан шығарыңдар деп айтты дейді. Сонымен енді тілеуға шойынбайып бар емес па жаңағы ар жазудан шаршамайтын. Ойбай, енді бұл мың жылда қанша сатпайып, мың жылда бір туатын ғұлама ғалым болса, тілеуға шойынбайып, тура сонымен деңгейлес, мың жылда бір туатын арыз қой. Страшын жазады арызды. Өлі, мына жерде тұр арыздар, кешет жағасын оқып беріп, арызды жазған кезде ойбайлатып жүреді, ойбайлатып. Ана жаққа қызық болып жатыр мына жерде. Сонымен не керек? Шойынбаев көкім алдында жеңіліп қалды ғой төрт рет төбелесте. Енді жеңді бұл. Сонымен Правда газетіне Шойынбаев мақаласы шығады. Соңы бүйтіп келеді жұмыс қазанда. Қолында газет. Сөйтті бір-бірін алып тарих институтында, әдебиет институтында бәрін таратып жүр дейді ғой. Міне менің мақалам шықты деп. Ал ол Қазақстан Республикасындағы ұлтшылдықты өлтірді, өшіп бітті тынды. Осынан басталған негізі. Ана топас, дата ол топас анау, өзінің не істеп тұрғанын білмейді сонда. Сөйтіп кетті, газетті таратып, Құдай самасын кім мынау? Халил Әділгерейіп деген коллегасын кабинетіне кіріп, көрдің ғой мен мақалам шықты деген ғой. Ана біліп тұр ғой, не атын неге апарып соғатынын. Алдымдағын дейді, әкесінен, шешесінен дымын қоймай. Боқта, боқта, құр атаңа нәлет, хайуан, азғын деп қуып жібермейді ананы. Сөйтсе бұлар бір кезде екінші бөлмеге кетіп, кабинетінде отырсам дейді, бір келіншек кіріп. Ана бөлмеде жағы Тілеш ағайдың Правдаға шыққан мақаласын жуып жатыр едік, дастархан жайып, содан ауыз тимейсіз бе деп айтты. Ана шешеңнің, әкеңнің боқта. Боқта онда ғой жүрмейді, басыңыз тимесе бітті ғой, тынды ғой. И действительно қырып жібереді ғой, қырып. Бұл не үшін біз қырып жіберді деп жатырмыз? Себебі бұның алдындағы алаш арыстары бәрі мықты гений болғанымен бір жерге жиналып институт ашып, ғылым академиясын ашып, сөйтіп кітап шығарып, тарақ жұмыс істеуге олар мүмкіндік болмаған. Әрқайсы жеке-жеке-жеке шашырап, ыдыратып, Семейге қашып, оннан қуып жібереді, Ташкентке келеді, оннан қуып жібереді, оны жаңағы Түркістан Республикасын таратып жібереді, бүйтіп, жинала алмай тұрған ғой бұлар. Қаныш Сәтбаев 46-шы жылы ғылым академиясын ашып бермей ме? Жаңағы бүкіл абырой беделін төгіп салып жүр, жаңағы Нұртас Оңдасынов бар, Шаяхметов бар, Ілияс Омаров бар, жүгіріп жүр. Академияға ұлтшыл ғалымдар бәрі әуезов маңайына жиналады. Сондықтан бұлар уже кәдімгі халықтың духын көтереміз деп ол кезде қазақ мектебі көп Алматыда. Қазақ мектебі әлі жеңілмеген кез, ол кезде 60% қазақтар әлі басым емес. Бұрқырап тұрып кітаптарды шығарып жатыр ғой, әкесін танытып бүйтіп тұр. Сондықтан бұлардың таяқ жеу деген өте убийственный болған, кәдімгі урон деген страшный еді. Сонымен не керек, кетті дейді ғой тентіреп. Өлі, сонымен жаңағы Әбдіхалық кімнің бөлмесіне кетті, Ермаханға айтты, Ермахан срочно артқа шегіну керек, тез кешірім сұрап. Сонымен не керек, бұған дейін дейді жаңағы атақты арызқой бар емес па, тілеуға шойынбайды деген, оны ешкім танымайды да дейді, оның авторитеті де жоқ, оны ешкім білмейді да дейді. Сөйтіп өтті дейді, қалай Правдаға мақала шықты дейді, мега звездаға айналды дейді Алматыдағы журналистердің бәрі, содан интервью алып кетеді дейді, очередке тұрады дейді, ақыр аяғында ана звездный болезньмен ауырып дейді, біреу звондаса дейді, мазам жоқ, шаршап тұрмын, қарбалас, соның алдын ала хабарлас, келесі апта соқшы деп, осындай өзі кәдімгі соққы жоқ, анадамайсың телефон, құрметті жаңағы бәленше, бізге интервью бересіз ба, мына жаңағы Бекмағамптың былығы бойынша, Сәтбаевтың несі бойынша деген сияқты. Содан дейді 26 декабрь күні бұның мақаласы шықты дейді Правдаға. 50-ші жылы. 51-ші жылдың 5-ші январ күні бұның жоқ бөлім бастық болды дейді. Бұның өмір бақи арманы дейді, жаңағы бастық болып креслоға отырып көру өтті дейді. Содан не керек дейді, кейіннен дейді, Дюшков бір күні ауырып қалып өтті дейді. Сол уақытша бұны ИО-ға орын отырғызып кетіп өтті дейді. Бұл дейді тарих институтының директоры болды дейді. Ал енді ол жерде Сәтбаевтың жинаған адамдары бар емес па? Олар отырған жерден иттің баласы, осыдан көрсетемін мен саған тісін қайрап. Содан бұл звездная болезнь, звезда, сол заманның блогер болып тұр ғой енді. Бұл
готовы звездовать еді дейді. Тошлап, тошлап, шеп, шеп, бүрін масып есімімен вытрезвел дейді сұқ қалды дейді. И соны алды дағыны, мынау академияның атына кір келтірді деп, 53 жылы үстінен ар жаз, еп жаз, құрды байдап жетті. Бірақ, бұл Шойынбаевта емес, оңай берілетін адам емес. Бұл докторский степен алмай қоймаймын деп 20 жыл күтті дейді оны. 20 жыл жүрді дейді. 20 жылда жаңа бұрынғыз оппоненттерін бар қартайып, өліп, бәрі таусылды бұлады дейді. Вақтағы адамдар бар ауысып берді. Сосын қартайған шағында Душанбеге барып, сол КПСС-тің бір бәлесі бір бәлесі деген темадан докторский қорғап алып, сонымен өлді дейді оны қорғаннан кейін. Кім бар емес пе енді? Хадиша Айдарова. Ол бейшара одан кейін дейді, өспей қалды, ештеңе қорғай алмай қалды дейді. Енді бірдеңе докторский қорғап алмадыңыз ба деп айтты дейді бүгін Әбдіқалық. Айдарова айтты дейді. Мен өз жолымды өзім кескен адаммын. Жаңағы Бекмахановтың үстінен арыз беретін Правдадағы үшеудің біреуі болды. Кейде түн ішінде ұйқым шайдай ашылып, шым шытырық ойға түскендей ойлаймын. Бет тыртысқан дау дамайда нем бар еді? Зерттеуімді алға сүйреп, таза еңбек қаузасам, осы күнде менен жақсы кісі болмас еді. Амал қанша деп күрсінді дейді. Осы бұл қара бет болып кетті тарихта. Бекмахановты соттатқан адам ретінде. Тек, тек, тек. Сонымен енді бұның атағынан айыру керек болады. Бұның бәрін сыпырады. Сонымен Москвадағыларды қысады енді. Москвадағы бұған жаңында докторский диссертация қорғауға жәрдем берген академиктер бар емес па? Жаңа Панкрат олар бастаған. Соларға айтады, жабық жиын жинайсыңдар дағыны. Бекмахановтың бүкіл атағының бәрін сыпырасыңдар дейді. Ана кітабын бәрін өртеп жүрді бұны. Сол кезде жабық жиналыс жасайды. Енді қысым қатты. Енді Бекмахановтың атағының бәрін сыпырмаса, онда өздері сотталады. Сонымен амалын жоғынан бәрі иә мынаның диссертациясы дұрыс емес екен, бұл біз бұрын қателеспіз, білмей қалыппыз, құйтпен, в общем, короче, дұрыс емес, лайық емес. Сөйтіп тағыны бүкіл ананың профессорын, профессор, доктор, моктор, бүкіл атағының бәрін бір күнде сыпырып алып, бір күнде партиядан шығарып, бір күнде жұмыстан шығарып, Бекмахан күні кеше бүйтіп жүрген адам, кәдімгі тентіріп кетті дейді ол. Бірінші әйелінен үш бала туған, екінші әйелінен екі бала туған, бес баласымен жұмыс жоқ, еш жерге жұмыс қалмайды дейді. Қай жаққа барса да Центральный комитеттен бір қағаз алып кел, бәрін әрмен деңіз, сосын атап біздің сотталып кететін жағдайымыз жоқ деп. Ой, ба, енді не істеймін дейді ғой ол. Содан енді Бекмахан бітті ғой, бұны қиратты ғой енді. Енді ол жұмыс істеу керек. Жұмыс істейін десе жұмыс жоқ, сонымен бұны бір чиновник қазақ атынып қалдым жаңалды, Қанапия бірдеңеев деген, сол көмектесіп тұрған бұл Нарынқолға жібереді. Сонымен тарих ғылым академиясында тарих институтының директоры болып отырған КазГУ-дың профессоры Бекмаханов Нарынқолға барып 7-ші класқа мектепте сабақ барады, күн көру үшін, ақша табу үшін. Просто Нарынқолға өгізді. Нарынқол қазір зорға барып келесің ғой, қыстың күні қар басып қалса. Ол 51-ші жылы содан үйін айлап жылдап көрмейді, сол жерде жатып жұмыс істеп мектепте сабақ беріп, сөйтіп айлық алады да мектептің мұғалімі ретінде үйіне ақша жібереді, бес баласына, екі қатынына. Сөйтіп жүрген кезінде оны Қытай мен шекарада, бұндай стратегиялық аймақта бұндай өте қауіпті адамды жұмыс істетуге болмайды дейді дағы. Нарынқолын тағы да жұмыстан шығарып жібереді да Жамбыл облысының Мерке ауданындағы Новотроицк деген жерге лақтырып жібереді. Соны сол жаққа барып 5-ші кластың балаларына вообщем тарихтан сабақ береді. Өзі бір жыл ма жатады бұл. Так, енді әңгіме қалай өрбиді? Енді әңгіме былай өрбиді. Так, Бекмахановтан құтылдық, оны құлаттық, оны тентіретіп жібердік. Енді іс тоқтай ма? Тоқтамайды. Не үшін тоқтамайды? Себебі әңгіме былай болады. Хромков айтады, сонда қалай бұл өзі Бекмахан сияқты қауіпті элементтер, ұлтшылдар қазудың исфағында ғана бар ма не? Жемпиде ше? Мединститутта ше? Казгуде ше? Политех? Болды, бітті, тынды. Барлық университеттің ректорлары, ішіндегі жаңағыдай парторгтары, ішкі саясаттары срочном порядке бір-бір Бекмахановтан таппайтын болса, тынды шығарып аларсың. Бәрін соттайды. Содан ойбай тез табыңдар әкеңе, жерден қазсаңдар да бір-бір Бекмахановты. Содан кетті дейді. Соны айтады, тоқта.
сонда қалай сендер, кімді ақымаққа отырсыңдар? Сонда Бекмахан сияқты опасный ұлтшыл элементтер сонда тек қана институтта ғана бар ма? Сонда техникум училищеде жоқ па олар? Ойбай, тап әкең жерден қазсаң да тап. Содан не керек? Ар жазыңдар, короче, жігіттер ұйымдастырып жіберсіңдерші. Солан өлі анау қаныш сәтбаевтың духымен қазақтан бүйтіп әуезов екеуі жетектеуімен бүйтіп ғылымға қарай өрлеп тып тыныш қоғам мүлгіп әлем бүйтіп цивилизацияға келіп жатқан бүйтіп қойыртпақ көже басталды дейді ана ит егесін танымайды дейді мына чиновниктер айтады сол кездегі мен таң қалдым дейді ана қоғамның дотово ұжымдардың тентек болып қалған дейді да ана жоғарыдан давай давай бір бекмахановты табыңдар давай давай дейді ғой енді ол мынандай нәрсе сен коллективте істейсің сен коллективте сен біреуді жақтырмайсың сен де жақтырмайтындар бар сен де біреуді ұнатпайсың и келеді да айтады осылай да осылай осы коллективтің ішінен ұлтшыл бекмахановты қолдайтын солар типтес короче опасный бір элементті табуға тапсырма берілді дейді срочно сен уже өзің жақтырмайтын адамның үстінен арыз жазбасаң ол сенің үстінен жазып жібереді онда сен кетесің сосын екеуі де үлгеру керек та тура ана вестерндегі білесіңдер ма анау ковбойлар екі сандарына салбыратып револьверді іліп алады да ана атадын еді ғой баяғыда тура сол сияқты заман басталады ғой уже қазақтар уже арызбен атыспаса өзі өледі оны тұрып тағын дейді ол біт ол училище біткен жоқ онымен дейді храм қойып тұрды да би деп айт дейді сонда бекмахан сияқты ұлтшыл опасный элементтер алматы қаласында бар, ғана бар ма не сонда басқа жерде жоқ па не олар о әкеңнің не не істейміз табыңдар кетті дейді ғой сонда бүкіл қазақстан арыз жазып тап та тап болды бұл жаз да жаз 51-52 жылы бар ма 53-ке дейін бүкіл қазақстан бүкіл коллектив арыз жазумен айналысты дейді ғой арыз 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 храм көп ырза дейді ана жерде давай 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 деп отыр дейді ана жерде көрдіңдер сондықтан бұл нәрселердің бәрін қолдан осылай ұйымдастырып сөйтіп үкіметтің күшімен пропагандамен жасаған кезде сөйтіп қоғам жынды болады өзінен өзі болмайды ол әйтпесе жап жақсы кетіп бара жатқан сонымен не керек арызбен атыс басталды дейді ғой сонымен енді бұлар текстеп алғаннан кейін айтты дейді тоқта сәтбаевқа сәтбаев әуезов бағытта жүр вот соларды ұстау керек атамандарын деп айтты дейді сөйтеді тағыны ойбай мына шойынбаев көкелерінің арызы сәтбаевтың үстінен жазады енді бұл әкесін танытады не үшін себебі сәтбаев соңғы моментке дейін вообще позициясынан қайтпай тұрып алған адам біреу бейсенбай кенжебаев до конца тұрады кіммен сот болған кезінде бекмахановты қорғайды сосын сәтбаев біреу ілияс омаров беріспейді вообще енді арыздың бәрін оқи алмаймыз уақыт жоқ одним из активных членов этой партии дейді алаш был нынешний президент академии наук бұл кімнің атына жазып жатыр білесіңдер ма москваға центральный комитетте бюроның мүшесі идеология жөніндегі секретарь сусловқа жазып жатыр президент академии наук казахской сср қаныш сәтбаев дейді об этом может говорить ведущий писатель Мухтар Әуезов. Об этом свидетельствуют газеты «Казах» и «Сарарха», органы власти Алаша. На страницах этой газеты можно найти фамилию Сатпаевых в числе других алашардинцев. Сует там та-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 
ол ен кетеді ол әлі әлі ол ол не новотроицкий дейді ма нарын қолда ма бір жақта жүр ол енді мына мала крышаларына келді енді мыналар осыны құрту керек дейді Сәтбаев обманул народ, когда его выбрали в депутаты Верховных Советов Казахской ССР и СССР, выдавая себя за сына угнетенного царизма тружника-кочевника. Надо иметь в виду, что Сәтбаев крыл также свой возраст. Ему не 50 лет, а около 60 лет. Это он сделал для того, чтобы скрыть свою принадлежность к группе Алаш. Сөйтіп тағына өзінің жасын әдейі кішірейтіп көрсетіп ол кезде мен 17 жасар бала едім алашқа қалай мүше боламын деп бәрімізді ақымақ қылды негізі бұл 10 жас кішірейген сол кезде бұл 17 емес 27-дегі бала бұл деп
перген ғой, сол Москвадағылар сол қаныштың барып сол соның возрастын өлшеп отырады дейсің ба мысалға. Кәдімгі бұл сол тест алып с помощью Сатпаева ряд выходцев из байской феодальной семьи стали кандидатами, докторами наук, а также некоторыми членами академии. Сөйтіп айтып қояды, товарищ Сталин учит нас, Сталинмен қорғанады ғой деп бәрі. Ценит кадры, как золотой фонд партии и государства, дорожить ими, иметь к ним уважение. Не так поступает Сатпаев. Он окружил себя своими людьми, для которых он создал все условия. Он расставил их в институте академии. Таких людей выходцев из Баянаула, откуда он сам работал, в академии более 50 человек. В общем, Баянаулды жинаған, арғындар жинаған, ұра берген ғой мынау көкеміз. Ой, ой, енді жалпы ана бізде сұрақ жауап бар ғой жаңағы. Пақырлықтың пірігім Ғайса пайғамбар, батырлықтың пірігім Әзіреті Әли, бірнәрсенің пірігім бірден арыз жазудың пірігім дегенде шойынбайып деп айтасыңдар. Так, мына бір арызды құдай салмасын. Ой-ой-ой, Маленковтың атына 51-ші жылы жазды. Мынау деген не деген арыз ма? Мына арыз. Адам жүрегін ұстап өліп қалсын деп. Бұл Омаровтың үстінен айдапты енді. Товарищ Умаров не прислушивался к голосу противников Бекмаханова, выступающих против буржуазно-националистических ошибок в его работах, а своими неправильными действиями по существу приглушал справедливую критику, разоблачающую эти ошибки. Попустительствовал ректору Казахского госуниверситета товарища Тәжібаеву в изгнании с преподавательской работы в университете историков. Товарищи Шойбаева, Сулейменова и Шахматова, которые остро и настойчиво выступали с критикой на сталинских ошибок, допущенных в книге Бекмаханова. Та-та-та-та-та-та. Короче, Лияс Омар бұлардың қан ішіп қойған жоқ па? Алып келген арыздар бәрін өртеп жоқ қой жүрген жоқ па? Соны енді бұлар ана Маленковқа жазып жатыр. Ана Омар деген бар, біздің арызды бәрін соғыртқан, вот соны ұстау керек. Жақта енді біреу жазып жатыр. Ал Омар жолдас жуықта менің кабинетіне шақырып, Бекмахановтың зиянды әрекетін ұлтшылдыққа аудармай, тек қана саяси жағынан қателескенін талқылау қажеттігін нұсқау берді дейді. Ал вообще Ілияс Омаров Ақынжанды шақырып алып, бұлардың бәрін қойсай, арыз жаза бермесе иттің балдары деп бұлардың бәрін не қысқан. Ақырында Шаяхмет бишараның қорқып кеткені соншама қазақ халқының қас батырлары Кенесары мен Наурызбайды айбынды рухы сендерді отан үшін ерлікке жебесін деп майдандағы жауынгерлерге үндеу жолдаған Қазақстан орталық комитетінің хатшылары мен үкімет басшылары, мен қателігім осы үндеуге үн қосып Кенесары бастаған күрестің тарихын ғылыми зерттедім. Бекмахановқа жазып беріп жатыр, мынаны оқисайшы айналайын деп. Енді Бекмаханов ойбай ойбай болды, мен қателесіп кеттім, болды, сендердікі дұрыс болды, тоқтамады уже. Ана махабик айналып жатыр, бәрін турап бара жатыр уже. Пәленбай ғалым тентіреп өгізде бар ғой, жұмыс шығарып жібереді ғой, еш жерде жұмыс істей алмайсың. Бекмахановты 25 жылға соттап жүрді ғой, енді кейін оның соттайтын себебі бар, оны тоқтаймыз қазір. Әйелі сенесіңдер ма, жұмыс істейін десе халық жауының ұлтшылдың әйелі деп еш жерге жұмысқа алмайды, бір тиын ақша таба алмайды. Сосын орыс тілінен сабақ беремін деп жұмысты қай жақтан іздеп кеткен білесіңдер ма? Миллион жыл уақыт берсем сен таппайсың. Бекмахановтың әйелі орыс тілінен сабақ беремін деп жұмыс іздеп қайға дейін барған. Бұл енді өзі Нарынқолмен жаңағы меркеге кетті ғой ақша табамын деп, ал әйелінің қайға жұмыс істеп ақша табамын деп күйеуі сотталғаннан кейін қай жерге дейін барған сен таба алмайсың. Миллион жыл айналсаң да таба алмайсың. Бекмахановтың әйелі орыс тілінен сабақ беріп бала шағамды асырап ақша табамын деп Тбилисиге кетіп қалған ғой, Грузияға. 53 жыл жоқ жұмыс, жоқ алмайды. Тбилиси Грузияға кеткен. Ән айттым ғой сендер таба алмайсыңдар деп. Қытай, Өзбекстан, ой сонда әңгіме деп вот жазба Өзбекстанды өшіріп тастаған ана балтық салтық дегендердің бәрін елесі күледі. Ойбой ойбай ойбай, сонымен не керек,
Москвада жабық жиналыс болып, давай Бекмахановтың атағының бәрін сыпырамыз демей ма? Сол Дружинин деген академик ана жиналысқа қарап отырды да айтты дейді. Мен вообще адамзаттың ғылымның тарихында бұрын соңды мынандай позорный оқиғаны көрген емеспін. Мен мына жиналыстарға қатыспай, маған западло өздерің отыра беріңдер деп та, ана Бекмахановтың атағын алатын жиналыстан есігін тарс еткізіп жауып, Дружинин кетіп қалды дейді. Молодец! Дружининнің егер түбін қазатын болса, ол қазақ болуы мүмкін. Ана Алтын Орданың кезінде сол Атырау жақтағы кіші жүз қазақтарының батырларының тұқымы болуы мүмкін Дружинин. Мына отырысына, жаңағыдай әрекетіне қарағанда 12-та байыл ма бірдеңе шығар, тексеру керек ғой. Сонымен тынды, в общем. Атақ жоқ, жұмыс жоқ. Сонымен Троицкіде жүр. Сонымен Храмков әлі де жеткілікті деңгейде шулатып атқан жоқ. Күші жетпей жатыр. Қазақтар қарсылық көрсетіп жатыр. Бұны талқандай түсу керек. Что-то слишком жеңіл де жазалар, елки. Не анау, нан қолға барып жұмыс істеп жүр деген. Сол жаза ма? Вообще титрит жіберу керек оны. Содан арнайы Москвада орталық комитеттен Суслов команда жасақтаттағыны, жаңа бір Храмков бәрін тентек қылып отырады ғой. Енді целый команда жасақтайды. Сөйтіп тағын дейді, давай, короче, ана подкрепление кетіндер деп айтты. И оны Шикин деген бастап келді. Шикин деген бастап келіп еді дейді. Оның қасына дейді, өлі тарих институтынан жаңағы. Мың жылда бір туатын арыз қой. Тарих институтынан Тілеуғаш Ойынбаев дейді. Университеттің аға оқытушысы Әміржан Тәкежанов дейді. Тіл әдебиет институтының ғылыми қызметкері Сәбит Нұрышев дейді. Және бір бір қатын бар екен, Мәлике Ғұмарова деген. Бұнда жаңа феминистер шулап кетпесін деп бір қатын қосып алған болып тұр ғой. Қаспидің аға оқытушысы Шахизада Юсупов Әбдірадақ Нілдібаев дейді. Тағы басқа бірлерді қосып алды дейді. Все болды, папалса. Енді бұлар академияда кімнің не істеп, не қылып отырған күніге осы комиссия құлағына құятта отырады. Сонымен бишара Шаяхмет Датову қысқан соншама дейді. Бұл сол 25 жылға сотталып или атылып кетемін деп қорқты дейді. Социалистік Қазақстанға ошын біз қателесіппіз деп құлаш мақала жазды дейді, отырып алды да. Сөйтіп оның ішінде күні кеше өзі жиналыста бірге отырып, баса беріңдер жігіттер, жаза беріңдер деген ғой. Алды дағын дейді, әдебиетке анау Наурызбай батырды, Кенесарыны мақтаған Есмағамбет Смайловты, ол туралы мақтап батыр науан деген дастан жазған Қалихан Бекқожинді, сосын Әуезовті бәрін сынап, в общем ең аяғында дәл Сәбит Мұқанов ең мықты верный коммунист болып жүрді, оны да сынап тастады дейді. Сонымен қазақтың 400 әнін қайта қараңдар деп айтты дейді. Ішінде сондай ұлтшылдықты қоздыратын сөздер болуы мүмкін деп. О, Темірбек Жүргеновтің кезінде құрылған театр бар емес пе, атақты Москваға барып білетін 36 жылғы декадада Қыз Жібек пен одан кейін келгеннен кейін орындайтын анау сіздер видеосын көріп жүрген Ер Тарғын операсы ұлтшылдықты қоздырады. Ой, құртанан деп айтты дейді репертуардан. Сонымен масқара 36 жылдан бері Бибігүл Төлегеновалар, Қырманбек Жандарбектер бүйтіп қыздырып, ол кезде Алматының қазақтарының бәрі студенттері жаңағы, ойбай бүгін Ертарғынға, ол Ертарғынның Қыз Жібектің билеті Күләш Бейсейтованы көреміз деп билет 2 ай бұрын ба 3 ай бұрын ба сатылып кетеді. Ол жоқ орын, вообще билет алу невозможно болған, тек элитаге отыратын ғой ана жерге. Сонымен не керек, Ертарғынды да Шаяхметов айтып отыр, Қыз Жібекті де сөйтіп орнына қалқошылардың өмірін сүйреп дейтін спектакль тез-тез пьеса жазыңдар да қойыңдар. Сонымен не керек, в общем қауыншы сауыншы жүз қойдан бір бәле алған шебелелерінен колхоз малхоздар кетті дейді ғой. Хөмін жаздым жаңылдым ит болып қалдым деп келді дағыны. Осының бәрін менің ана идеолог хатшым Омаров жолдас қадағалау керек еді. Вот соның несі әлсіздігі деп айтты дейді. Бәрін енді Ілияс Омаровқа жауып құтылып жатырлар. Енді Никитин деген шығып айтты дейді, е мынау дейді, мен осыны бұрын білетін тұғым деп айтты дейді. Никитин деген шовинист айтып отыр, мына қазақстанда ұлтшылдық күшейіп бара жатқан, Қазақстанның тарихи ғылымындағы ұлтшылдық бұрмалаушылықтарды әшкерелейтін материалдар біздің редакцияға көптен бері сүрленіп жатты, соларды жариялауға редакция ерекше құлшынды, бірақ Ілияс Омаров жолдас қанша өтінсек те рұқсат бермеді дейді. Мына жерінде жазады енді, оны тағы бәрін алып құртып жіберді. В общем не керек, ана жақтан тәжірибе айтып тәпит етеді. Содан Мұхтар Әуезовке енді кезек келді дейді. А давай короче Мұхтар Әуезовке жабылу керек. Сонымен бәрі жиналып алды дейді.
сонымен енді мыналардың бәрін құлатып, бұлар уже мына жаңағы каспийдің мұғалімдері бір бөлек жаңағы сотрудниктер бар ма жаңағы жүрген мойынбайыптар, до того күшейіп кеткені соншама, сенесіңдер ма? Кәдімгі жиналыста отырып омаров пен шаяхметовке секіретін болған ғой, ей сен деп, ей жұмабай деп сөйлейтін болған ғой, ана артында алдына тіреп тұрғаннан кейін. Сөйтіп дейді, бұлардың есіргені соншама дейді, дәл жиналыста дейді шаяхметовтің несіне қарап, о көке деп айтты дейді, ұлтшылдығы ертеде мәлім, Қаныш Сәтбаев не себепті күні бүгінге дейін академияның президенті болып шалжиып отыр? Жолдас шаяхметов, сіздің жұртқа мәлім чекистік қырағыңыз орталық комитетке хатшы болып келгеннен кейін бәсеңдеп қалған ау деймін деп айтты дейді. Так анау омаровың қайда деп айтты дейді. Шаяхметов жолдас, вот онда құрту керек деп айтты дейді. Содан енді әуесовке келді дейді. Давай әуесов, бер көке, сен ба байхан кеден қойып жүрсің, көрсетемін мен саған қазір. Ал әуесов беріспейді дейді да, өйткені өте білімді адам ғой. Сонау сөйлеп жатыр деп дейді. Жаңағы Сәбит Нұрышев деген сатқын алды дейді. Мұхтар әуезов в 1932 году обещал не бороться против советской власти, однако до сих пор он борется против советской власти. Почему он ходит по улицам Алматы, как щука по морю, деп бастырмалады әуезов дейді. Әні көріндер ма? Әуезовың жүре алмайды 53 жыл Алматыда. Одан кейін мінбеге шыққан Мұхтар әуезов күйіне сөйлеп Сәбит Нұрышевтің сазайын оңдырмай берді. Есімде қалған әуезовтің бір сөзі, Сәбит Нұрышев бездарный, бесплодный ученый деп айтты дейді ғой, мінберден тұрып. Әуезовтің осы сөзіне орта жолдан келіккен Храмков дейді. Храмковтың енді жаңағы алып келген күшіктері таяқ қалды ғой әуезовпен. Товарищ әуезов, вы не имеете права оскорблять Сәбитова Нұрышева дегенде, правам біледі өзінше. Мұхтар Нұрышевті қолдап отырған орталық комитетінің жауапты қызметкеріне, разве он меня не оскорбил? Есть же пословица, как аукнется, так и отклинится, деп еді Храмков. Товарищ әуезов, не все пословицы верны, деп жазушының өзіне тап берді. Мұхтар сасқан жоқ, партия шенеуніне қасқая қарап тұрды. Товарищ Храмков, эту пословицу создал великий русский народ, а русский народ не только великий, но еще мудрый, деп анан шалқасына түсіріп дейді. Сонымен ол таяқ жеп қалды. Ал Ілияс Омаров талаптағына мәсаған деді, қызметтен лақтырып жіберді дейді. Қолында билік жоқ, жұмыс жоқ, ақша жоқ, сүмірейіп, ешкімге ықпал сөз жүрмейді, отырды да қалды дейді. Сөйтіп өтті дейді, оны бір қазақ келіп құтқарды дейді. Оны құтқарған Қазақ сырының тамақ өнеркәсіп министрі Бутин деген қазақ ол келіп тәтті дейді. Короче, былай мен Москваға кетіп баратым, сол жақта баяғыда соғыстың кезінде эвакуациямен келген орыстың атақты әртістері бар емес па, балериналар, соларға айтайын деп. Сонымен бұл бардыдағыны бас режиссер Юрий Завадский, бұлардың бәрін үй жай тауып берген Омар, Ілияс Омаров. Екіншісі Галина Уланова дейді, по-моему, бұл не балерина. Соған барып айтты де, баяғы ғана сендердің крышаларың бар емес па, Ілияс Омаров деген Алматыда, вот сол қуғын сүргінге түсіп қазір безработный болып үйінде отырып бірнәрсе қылсаңдаршы деп. Олар центральный комитетке барып, бюроның мүшесі Микоянға барып, осындай Ілияс Омаровқа жұмыс тауып беріңіз деп айтты. Олар Ілияс Омаровқа хабарласты, партия оқуын оқисың ба деп айтты. Оқимын, онда кел Москваға. Зу Ілияс Омаров тайды да, сонымен 4 жыл Москвада ана высший партийный школада оқыды да, кітап оқып ұлтшылдығын одан сайын күшейтіп қайтып келеді да, қыз жіберіп түсіреді. Просто красавчик та Ілияс Омаров. Бұны да тексеру керек негізінде, бұның да арғы атабы болар, сол Атырау жақтан болуы мүмкін. Енді әдебиетшілер текстеді, Мұхтар әуезов бар, басқасы бар, тарихшылар текстеді, духты көтеретін Сәтбаев текстеді. Енді Ахмет Жұбановқа келді дейді ол кезек. Сен нағып ұлтшылдықты қоздыратын әңгімелер. Ахмет Жұбанов айтады, ей бастарыңыз дейді ма, музыкада ұлтшылдық деп айтқан. Тап күресін деп айтты. Бұл енді қайтып бөлеміз музыка, мынау байдың кім, мынау кедейдікі, мынау байдікі, мынау кедейдің өлеңді бөлемін, басыңыз дей ме сен деп еді. Қараған жоқты әбидет ол да қашып кетті сосын. В общем, Мұхтар әуезов қашып кетеді, Қаныш Сәтбаев қашып кетеді, Ілияс Омаров қашып кетеді, Ахмет Жұбанов қашып кетеді. Төртеуі құтылады. В общем, қалғандары бәрін ұстап алды да, бәрін 25 жылдан айдады. Соны айтып жатыр ғой енді. Енді Шаяхметов өзі ұлтшыл, соның бәрін кезінде жинады. Нағып былай болды енді десе, ол кісі организаторский вопрос 5 минутта шешеді.
жаман мықты ұйымшыл дейді да, ол өзі НКВД істеген, бірақ дейді оқымаған ол дейді, ол әдебиет тарих дегенді қақпайды дейді да, былай ұлтшыл болғанмен дейді. Сосын дейді картаны жаман көп ойнайды дейді да Шаяхмет. Бір жаққа шықса болды картасынан. Соны бір күн айттым дейді, ол Жұмабай Шаяхметович жаңағы кітап оқып бір дайындалып барсашы ертең сөз сөйлесе, қойшы сен ақ билші бола берші деп картаны ойнай береді дейді да, и сол бәле болды оған дейді да. Себебі ана кеп қысқан кезінде білімсіз ғой, ана немен әдебиетпен немен тарихпен соғыс болмайды. Ал оған дейін қалай отыр деген кезде, ол бүкіл ішкі саясаттағы Қазақстанның ұлттық идеологиясының бәрін жүргізген Ілияс Омаров. Қайда ол 41-ден 51-ге дейін 10 жылда дүниені жүргізген. Еще Қаныш Сәтбаевпен Мұхтар Әуезов пікірше деп отыр ғой, екі гигант. Ол екі гигант дүниежүзілік деңгейде гиганттар. Қазақстан сыр емес, әлемдік деңгейде төбелесетіндер. Соларға беріп қойған ғой, давайчиктер басында өз мотиві. Ол екеуінің үстінен жаңағы оңбағандар ары жазып Ілияс Омаров жойып жібереді. Ары жазып Ілияс Омаров жойып жібереді. Шаяхмет не істейді? Ілияс, не болатыр дейді. Бос, бәрі нормально дейді. Ну смотри там, Ілияс. Кейін там Жұмабай Шаяхметович өте шебер дипломат. Жұмеке, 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 жұмеке мынаны бүйтсеңші. Жұмекен мынаны қол қойып жіберіңіз, иә о жұмеке деп. А жұмекен ол Сталиннің досы, любимшігі. Сонымен ананың Сталинмен достығын пайдаланып Шаяхметтің қанатының астында Ілияс Омаров жіберді. Жалпы бұлардың бәрі осы жерде осындай бәлеге ұшырап Шаяхметпен жаңағы өзі кешірім сұрап мыналар сотталып жатыр ғой, иә. Бірақ бірде біреу Шаяхметті жамандап естелік жазбайды. Қызығы, өйткені бір біріне түсіністікпен қарайды ау деп ойлаймын. Өйткені ұсталып сотталғанға дейін Шаяхметов баса бер деп карбланш өзі беріп отыр ғой, как первый секретарь ретінде. Енді академия ашып беріп отыр мысалға, бәрі документтің бәрі солармен өтеді ғой. Сондықтан бұлар қайтсын бейшара, біздің сөзіміз сөйлесе өзі ұсталып атылып айдалып кетеді. Сондықтан енді өзінің басын қорғаған да дұрыс шығар, кім біледі деп мынар кешіріммен қараған ау деймін. Өйткені бұлардың бәрінің Шаяхметов жайындағы берген естеліктерін бәрін қарасаң, мықты жігіт еді, молодец, ұлтшыл еді, ұлтшыл кадрлардың бәрін Шаяхметов жинап деп сөйтіп кесіп тастапты. Бірақ енді мына біреу сынап жатыр енді Әбдіхалық деген, просто айыбы сол оқымаған бұл дейді, вообще қақпайды дейді, әдебиет тарих деген карта ойнап отыра береді дейді. Так мына біреу қайсысы ойбайлап жатыр, біз дейді Кенесары қозғалысының кертпатпалығы әшкерлейтін материалдар әзірледі және оны маркстік тұрғыда баға берді. Бұл құжат Қазақстан орталық комитетінің бұрынғы секретары Омар жолдасқа тапсырылды. Ал ол комиссияның қорытындыларын аяқ асты етіп, сол материалды қасақана жоғалтып, Қазақстан тарихының екінші басылымына енбеп, Кенесары жөніндегі тарауды ұлтшыл Бекмағанова қайыра жүктеді дейді. В общем, аналар бәрі құрт деп ары жазып жатса, Ілияс Омаров болды, құртамыз, еш уайымдамаңдар деп 49 жыл алғандағыны Қазақстанның тарихы деген кітап қайта басылған кезде 14-ші бөлім Бекмағанов қайтадан жазып қойған ғой, сол шум болып жатқандары. Тоғатерін айтқанда, Ілияс Омаров жолдас ұлтшыл Бекмағановты жалған еңбегін барынша қолдаудан тайсалмады деп арызды ұрып жатырмын, правда. В общем, ойбой, қырғын бұл жердің бәрі. Сонымен енді Бекмағанов 25 жылға қалай сотталып кетті енді? Новотроицкте мектепте жүрген жерінен. Олай болатын себебі, так Әмір Қанапин деген чиновник бір досына барады да, мен Москваға барып Москвадағы ғалымдармен сөйлесіп мынадан құтылудың мен ақтап алдым жолын қарастырамын, тағы бірдеңе жазамын дейді ғой. В общем, қайтадан соны Әмір Қанапин айтты дейді, нақты мына күні мен сен салон вагонмен Москвеге жүремін, сен вагон тіркелген пойызды жолшыбайға бір бекеттен тосып елеусізде келіп қасыма жайғас. Себебі Бекмағановқа ешқайда шығуға болмайды Қазақстан ауқымынан, оған билет сатпайды, ұстаса өлтіреді ол КГБ-ның бақылауында. Ал мына чиновник рисковать кейін бұны орын алып тастайды, ұсталып қалады. Ешкім сенен билет сұрамайды, тегін апарамын деп айтады. Шынымен де бұл Москваға кетіп қалады. Москваға жүріп қайтып келген кезінде КГБ бәрі біліп қояды. Сөйтіп деп көке бері кел, Новотроицкке шығуға болмайды, сен Москвадан аяқ үшін алады дағы. Сонымен басына бәлені үйіп не болды, 15 минуттан кейін міне болды, міне сөйтті дағыны 15 жылға айдап жіберді дейді ғой. Сонымен
мен тамаққа шақырып отыр, кетеміз, бітеміз енді. Бұны бірінші Павлодарға барып сол жерде бір 5 ай дей ма, сондай жатады. Одан кейін мені Иркутскіге жібереді. Иркутскіде бұлар алтын қазатын жерде. Ал ол жерде мен сіздерге айтайын, 55 градус аязда жұмыс істей бересің. 56 градус болса ғана демалуға рұқсат етеді. Далаға шықпауға ғой енді. Сонда бұлар өздері жазып отыр. Пуды түкір жіберсем, түкірген жерге тықыр-тықыр-тықыр деп мұз болып тасыя сықырлап түседі дейді. Сонымен бұл енді Иркутскіге бармай мен түрмеге. О, құданың құдіреті дейді. Барса таныс біреу келеді дейді алдынан қазақ. Какими судьбами? Өзінің үстінен арыз жазып жазып соттатып жіберетін Бек Сүлейменов бар ма баяғы? Екеуі алтын қазатын жерді. Оны ешін сотталып кеткен білмеді. Сонымен не істеді айтылады Иркутскіде екі қазақ сөзі. Семен үстінен арыз жазын, кенесарындай, кенесарындай деп 25 градус аязда сол ұрысып тұра ма ол өздері дедовщинадан қорғана алмай жүр. Сонымен екеуі жылап, ойбай, ей қойшы Бек деп айтты, ей өтті кетті, зачем оны әңгіме қылып деп айтты. Сонымен давай, вообще қорғанып сөйтші. Тура сол жерге бұлардың артынан жаңағы әдебиетке кенесарыны кіргізген үшін қажым Жұмалиевті 25 жылға айдап жүрген ол келіп тұрды. Ассалаумағалейкум жігіттер, қалайсыңдар деп. Сонымен үшеуі ғой. Сонымен үшеуі дейді, ей бірге жүрейік, бірге жүрейік деп. Сонымен бір күні орыстармен бір бірімен төбелес басталып кетті. Мыналар тұрды, алла алла я алла әруақ әруақ деп үшеуі. Жастар қырық басып біткен шалтартып қалған адамдар ғой. Сонда әруақ әруақ деп төбелесіп жүр жаңағы тамақтарын, тамаққа таласып жүр білеу. Сөйтіп өтеді бір шешен дәу дәу бес шешеннің бір амбал жігіттері келді дейді. Сендер жаңа недендер алла дедіңдер ме деп айтты. Е мұсылмансыңдар ма деп айтты. Е мұсылманбыз деп. Батыр Шәмелді білесіңдер ма деп айтты. Қуанып кеткен ғой ана тарихшылар. Қуанып кеткен үшеуі қалдым ғой. Ей Шәмелін білесің ба, мынау білесің ба, біздің Шәмел сияқты кенесары деген батырымыз болған. Тура сол сөз. Ал ол Шәмел қозғалысына қатысты оған екі монографияны баяғыда Вяткин деген академик берді ғой, мана Шәмелді оқып алдым. Шәмелді ішіп алған. Шәмел красавчик, ол өзіміз дейді ғой. Соны Бекмаханов тұрады да, ағып тұрған ғалым бес шешеннің жігітін отырғызып қояды да, Шәмел туралы лекция оқиды ғалымдарға. Ана бесеуі құлайды, сосын дәу дәу жаңағы сол жерді ұстайтын бес шешеннің жігіті айтты. Бір орыс тиіссе маған айтыңдар, бесеуміз айырамыз деп айтты. Болды. Сонымен үш академик Иркутскіде бес шеше крыша тауып алды дейді ғой. Сода кейін дейді, біреу бізге жаңағы табағымызға бірдеңесі тиіп кетсе, бес шешем айырып айтса дейді. Сон бүйтіп жүрген ғой. Ой ой дейді. Оның алдында бұл Павлодарға бармай ма? Павлодарға барған кезінде ол жерде 5 ай жатпай ма түрмеде? Сол кезде түрмеде отырса біреу келеді дағыны, Бекмахановты ішіп жатқан тамағын бұр ұшырып жібереді дейді. Тамағының қылғындырып дәу біреу дейді, мұжық өтіріп қояды Ермаханды. Сөйтіп айтты дейді, короче мен малыш боласың, бүкіл жаңағы тамағымды тасисың, төсегімді саласың, осылай осылай короче істемейтін болсаң мойныңды жыламын деп айтты. Сонымен шығып кетіп қалдым, кешке келесің ғой. Соны барып айтып еді, бәрі айтты дейді, или өлесің или малыш боласың, соны барып келіп шауып келіп аласың. Е қой мына жасымыз осындайға келгенде сондай тірлік пайдалансамыз деп, ғалым басымызбен өлсек өлейік деп. Соны тағдырға мойынсұнып өлуге келе жатпай ма Бекмахан? Кіріп келе жатса ассалаумағалейкум аға деп біреу қазақша амандасып тұр. Уйбай, уалейкум салам, ей сен не қайтесіз аға, мен осында өмірде бір қателік жұмсап соны сотталып кеткен қазақтың баласымын. Қай жақтың баласысың? Талдықорған алакөл. Мен қайдан танисың? Менің ағам баяғыда исфакта сіздің студентіңіз болған, сіз мақтайтын осыны содан білемін деп айтты. Сізге бағана түсте біреу тиіскен ба? Иә осылай, үндемей кешке қатырамын деп айтты дейді. Сонымен кешке жаңағы пахан тағы келді дейді, оны Бекмахан. Сонымен келіп тағы да өзі е дей беріп еді, артынан келді да зік зік еткізіп еді. Анау бұх отыр еді, аузы басын қан қан қып бытысын шығарып ананы сабап жаңағы алакөлдің баласын. Найман ау деймін соған қарағанда, бірақ оны да сол нағашыларын тексеру керек, сол атырау жақтың жігіті болу керек шешесі. Оны бытысын шығарып тастап та айтты дейді, ей короче деп айтты дейді, мынау біздің Қазақстанның уважаемый профессоры, ғалым, бұған жұмыс істеуге там өйтуге бүйтуге болмайды, короче Бекмахановқа малыш боласың деп айтты дейді. Күніге төсегін саласың, тамағын тасисың, там жуынатын жайын болды көке болды деп айтты дейді. Кітапта жазып қойыпты соны,
содан бек бағанып айтады да дәуру дейді да жаңағыдай де немді жаңағы қызметімді қылып киімдерімді тасып төсегімді салып жүрді алып кеттім дейді да содан ана қазаққа олап барып айтып дейді е мынаны жібере салшы мен өзім соны айтады ермұхан аға деп айтты да бұл түрменің өзінің заңы бар бұл жерде екі рет не қылуға болмайды мен енді мынаны бекмахановқа малыш боласың деп айтып қойдым мен қайтадан снимать ететін болсам мен өзімнің авторитетім түсіп қалады сондықтан менің авторитетім үшін енді шыдаңыз мынаны енді сізге малай болып жүрсін осылай деп соны бес ай сол малай болып жүрді дейді ана в общем бүйтіп жүреді ғой кеше түрлі қызық қой ойбай содан түрмеде отырып алып дейді қажым жұмалиев дейді кешке орысы бар қазағы бар бәрін жинап отырғызып қояды дағы дейді махамбеттің өлеңдерін оқиды дейді да бәрі жиналып алып соны тыңдап отырамыз дейді соны дейді ана орнынан тұрып алып образға кіреді дейді құдай самасын дейді соны күнде сол отырып алып қажым жұмалиевтің в общем әңгіменің қысқасы мына жақта бәрін талқандады бәрі кетті в общем 53 жылы 5 март күні әлемдегі өте қуанышты сондай мерекелі күн орнайды таңдашы 1953 жыл 5 март адамзат болып тойламаса да бұрынғы СССР аумағы жата жастана тойлайтын бір той болады вообщем дұрыс сталин өледі сталин өледі енді оның сталин өлгеннен кейін москвада талас тартыста маленков анау мынау бір бірін ығыстырып берияны ұстап атып өлтіріп ырың жырың боламын деп олармен разбор жасап бітемін дегенше арада 6-7 ай өтеді да сол кезде уже әуезов тұр қудаланып москваға қашып жүр енді анау хрущев власті алып бітіргенге дейін біраз уақыт кетеді ғой енді арада 7-8 ай ал оның лебі алматыға ол кешігіп келеді бір жылдай ал москвада отырған баяғы панкратовалар бар емес па олар бәленің бәрін біледі олар біліп тұр уже бітті кетті уже деп сонымен тұрады дағыны баяғы бекмахановты атағын сыпыратын жабық жиналыста болғандар бәрін резко жинады да панкратов айтты дейді бекмахановты срочно шығару керек анау уже 1.5 жыл болды жатқаны өліп қалды әйтпесе деп давай не істейміз деп айтады 12 ғалым академик историк хрущевтің атына хат жазады бекмахановты босатыңдар нақақ кетті сталиннің кезінде сөйтеді да давай дейді дағы панкратов академик авторитет атақта сөйтеді дағы зыр деп хрущевтің приемына кіреді дағы осылай да осылай давай короче одан шығар механ дейді ғой сөйтеді дағы мына нақақта ссср-дің бас прокуроры руденкова соған телефон соқты дағы осындай да осындай иркутск түрмесінде қазақтың бекмаханов деген бір ғалымы ни за что сотталып кеткен короче соны шығарыңдар дейді болды дейді и действительно бір апта ма екі апта ма өтпей бекмахановты зыр дегіз пойызбен новосибирск па қай жерге бір жерге алып барып ол жерде бір апта ма болады сөйтеді тағы москваға апарады ол жерде екі апта бірақ білмейді бекмахановтың өзі не үшін тасып жүргенін қорқып отыр кәдімгідей сонымен барып отыр едім дейді бір кез қағаздардың бәрін толтыра кірді қол қой деп айтты дейді не қағаз деп қарап қалсам дейді түрмеден босату жөнінде мә аузым ашылып қалды дейді ғой давай давай деп сонымен түрменің киімін киіп далаға шығып қалса бекмаханов москвада есіктің алдында машина и баяғы историктер тұр орыс тұр академиктер о қалай ермуханчик деп о давай давай кеттік нормально отырып тамақ ішейік сонымен айтты е давай мына түрменің киімін тастау керек сонымен тоқта бірінші ана сәлем берейік кімге панкратоваға сонымен үйіне барып о қалай қалай келдім ба келдім а деп сонымен қазір тұра тұр деді да бөлмесіне кіріп кетті мынандай бір пачка ақша алып келді бар мына түрменің киімін таста киін деп айтты болды деп бұл барады да магазинге барып түрменің жаңағы телогрейкасын бәрін лақтырады дағы шырт пырт болып киініп алады сонымен анда мында қағаз толтыру ішу жеу тойлап әйеліне телеграмма салып сонымен ең соңында кететін күні панкратова тағы шақырып алды да бер кел деп айтты дейді үстіндегі киімің слишком простой ертең алматыға барасың сені соттатып жібергендердің бәрі сенің арзан киіміңді көрсе күледі сондықтан ең қымбат киімдерді күтіп алды сатып алды мынандай ақша мә деп тағы берді болды алып алып шыр пырт болып пияздай болып киініп алдым дейді ғой кеттік короче ал бекмаханов келеді сонымен бекмаханов келмей ма сөйтсе бауыржан момышұлының соғыста қол астында болған бір дәрігер
бір ғылыми атақ па бір бәле ұрап той беріп жатыр екен, сөйтсе бекмағамды шақырған ғой, сөйтсе кешігіп келмей ма бекмағам, сөйтсе сәбит мұхам тамада отыр дейді да, момышыл айтады ана бекмағамды көріп қорқып қалды дейді да, сотталып қойған адам дейді. Сен момышыл айтады да, өзің істелген жаңағы дейді столда дейді шойынбай отырған дейді. Тілеужен сенің жасың кіші ғой, тұршы орнынан деді. Ана батырға орын берді, орнынан тұрғыз жіберді. Сәбит мұхан, бауыржан сен не істейсің, жап аузыңды бергелі деп айтты. Отырыс бойы момышыл жарты сағат лекция оқып бекмахан соттап жүрген шойынбайды құйрығына бір теуіп төменге түсіріп жіберді, оның орнына майлы бекмаханды отырғызып қойды дейді. Панкратова нағыз ақсүйек академик екен, графтың тұқымы болар дейді. Айтып отырмын ғой, панкратованы тұқымын қазсаң онда сол алтын орданың кезінде сол жақта қалып кеткен жаңағы қазақ ақсүйектерінің тұқымы болуы мүмкін деп өздеріңе тарта берсеңдерші, енді жаңағыдай атырау жақтық шығар деген сияқты. Сонымен сәбит мұхановтың түрі бұзылып кетті дейді, тамадалы өтпей қалды дейді. Сонымен бүйтпейді, бауыржан сен лекция оқиын деп, қой сәбит тоқташы деп айтты, мен саған сөйлеп отырған жоқпын ғой деп бауыржан мүше тұрса да. Сонымен в общем не керек, бұлар қайтып келеді. Қайтып келгеннен кейін Әди Шәріпов өзі оқу ағарту министрі ма сондай шақырып алады дағыны, Қазақстан тарихын жазды, соны біздің сырдың кезіндегі мектепте оқыған кітаптарымыздың бәрін бекмахан жазады, сөйтіп бұл оқу түрмеден осылай шығып кетеді. Бірақ енді Панамаренге келеді уже елу төртте ма келген бойда, елу үште ма, елу төртте ғой деймін. Сөйтіп тағыны бұлардың бәрін Қазақстанда қуылға, ол Беларусь Панамаренко деген первый секретарь болып келеді Шайхметовтің орнына. Өз жаңағы кім бар қуылғандар түрмеге 25 жылға сотталып кеткендердің бәрі келеді қайтадан, 56-55-ке қарай. Исмағамбет Смайлов та келеді, жаңағы Бексұлу Менов те келеді. Жаңағы бекмаған сотталып екеуі бірге отыратын Қажым Жұмалиев келеді. Бірақ бұлардың бәрі стресс алады бұл кезде, сосын туберкулезник болып келеді. Қажым Жұмалиев по моему болды, сол соқта неден өледі, ерте өліп қалады. Бұлардың бәрі 61 62 63 64 жасында өліп қалады. Қайыр Сәтбаевтың 64 өледі, Әуезовтің 64 өледі, мыналардың бәрі 61 62 ең ерте өлген Ілияс Омаров 58 жасында өліп қалады. Сонда бұлардың ішінде ең ұзақ өмір сүргені сол кезде төбелеске шайқасқа қатысып сотталмай бірақ қалып қойған Бейсенбай Кенжебаев 83 жасында өледі, 86 ма 87 өлді ол кісі. Сол айтайын дегеніміз, сол кезде ұлттық идеологияны Сәбит мұханов жау болған ба қазаққа дейді. Сәбит мұханов қазаққа жау болмаған, өте ұлтшыл адам ол. Просто сол кездегі саяси жағдай өте ауыр, былай да былай да езгілеп мыжғылап жатады, сондықтан анау жау мынау жау емес деген сияқты кішкентай баланың әңгімесін айтпаңыздар, ұят болады, менен басқа ешкім естімесін. Содан қазақтардың уже мыналар келеді, бәрі сотталып қайтып келеді, жұмыстарын жалғастырыңдар дейді. Бірақ уже алдыңғыдай мазасы болмайды, өйткені Қаныш Сәтбаев кеткеннен кейін бұның 200-ге жуық па ғалымын жұмыстан шығарып тентіретіп жіберген, оның бәрін қайтып жинау керек, оның қайтадан бәріне үй соғу керек болды. Ал оның бәрін Қаныш Сәтбаев кезінде 46 мен 51-дің арасында істеп тастаған ғой, оның өзінің күшімен Москвадағы тамыр таныстарын бәрін салып. Содан енді ары қарап Қаныш Сәтбаевтың одан кейін өзі 64-тің январында өлді ме, ол 63-ші жылы ауыр больницадан шыққан жоқ, сонда 62-ге дейін ғана запасы бар ғой оның. Содан келгеннен кейін Әуезовтің 58-59-да уже белсенділігі азаяды, денсаулығы жоқ онда, ол 61-де өліп қалады. 64-те Қаныш Сәтбаев қайтыс болады, сосын уже Исмағамбет Смайлов өледі, уже командасының бәрі өледі ғой бұлардың. 70-ші жылы ең соңында Ілияс Омаров өледі. Сол кезде уже Қазақстандағы бүкіл кадр саясаты уже өзгереді. 64-ші жылы бірінші хатшы болып Қонаев келеді. Оның уже идеология жөніндегі секретары Имашев келеді. Бұл кезде уже болды, бұлар уже ұлтшылдықпен ауырмайды, бұлар алаш идеясына қызықпайды, ғылым академиясына уже ешқандай бұлардың интересі жоқ. Сөйтіп тағыны орыс мектептер ашыла бастайды, тағыны қазақ мектептер жабыла бастайды. Сол 64-тен ұрғаннан ұрып отырып 86-шы жылғы желтоқсан оқиғасына келгенге дейін Алматы қаласы толын орыс оқып кетеді, вообщем бірақ мектеп қалады. Сөйтіп жаңағы біздің күрескерлер бар ма,
бәрінің бала шағасы уже қазақ мектепке бара алмайды, бәрі орыс мектебінде оқиды. Сөйтіп Ілияс Омаровтың баласы Диас Омаров деген орыс тілді футбольный комментатор болып кетті ғой. Қаныш Сәтбаевтың орыс әйелінен туған қыздары, орысша жазып қазақша білмейді, қазақ әйелінен туған Шәмши бану деген ғана әдебиетпен айналысып бір кітап жазды. Қалғандарының бәрі орыс оқыған полный. Сөйтіп тағыны жоқ, мектеп жоқ. Ол мектепті жаптырмауға күресетін адамы да жоқ. Қайта Сәбит Мұхамсы өзі шайқасып аралас мектептер тоқтатыңдар деп екі рет пе жүріп пе жиынға барып сөйлеп, в общем, тоқтатып тастайды. Шұндаға сөйтіп бұлар қуғын сүргінде неде таяқ жеп жүрген кезінде қаулы шығарып қазақтарға мынандай әдебиеттерді мынандай батырларды ұлықтауға болмайды деп қаулы шығарып тастайды. Ол қаулының бәрі жатып 1989 жылы идеология жөніндегі секретарь 51 жылы орнынан кеткен Ілияс Омаровтың орнына соның көзін көрген шәкірті болған Өзбекәлі Жәнібек келді. Өзбекәлі Жәнібек келген бойда бүкіл сол Қаныш Сәтбаевтың кезіндегі соларды тәпит ету үшін, Мұхтар Әуезовті тәпит ету үшін қабылданған қаулылардың бәрін бытшын шығарып сындырып қиратып, шәкәрім шығады, Ахмет Байтұрсынов шығады, Мағжан шығады, анау шығады. Бүкіл 20 жылдан бері түн шығып жатқан әдебиет анау мынау бәрі сөйтіп фонтан сияқты атқылайды. Одан кейін 2 жылдан кейін СССР тарайтағына 91 жылы августте Өзбекәліні 60-қа толдым деп Нурик пенсияға шығарып жібереді. Сосын 95 жылы конституцияны өзгертіп билікті алып алады. Сосын 96-тан былай қарап авторитаризм басталады. Сосын қайтадан орыс мектеп бітірген, Москва Ленинградта бітіріп келген орыс тілді чиновниктің бала шағаларының бәрі власть алады. Осылайша Қазақстандағы ұлтшылдық тынады шығарбасы, короче. Әне 53 жылғы декабрьдегі жаңағы Шойынбаевтардың жазған арызының соңы осындаймен аяқталды. Ауыр отырмын. Бұның бәрін жинап теріп қағазға түсіріп мынандай кітап шығарған Медеу Сәрсеке деген атақты сондай жазушы, документалист осы биыл 24 жылдың мартында ма ораза айында қайтыс болды бұл кісі. 80-ден асып. Кітап 500 ақ дана, бірақ Алматыда, Астанада сатылып жатыр дейді. Білмеймін, әлі сатылып бітпеген ба, соңынан биыл екі ақ жыл болмай шыққан ба. Қой, кеттік біз, тамақ ішейік. Алтыда бастағанбыз. 9 болды. Ровно 3 сағат сөйлеппіз оның құрсын. Әне, жалпы естеріңізде болсын. Идеология жөніндегі министр, бұмыса секретарь кім болады? Елдің идеологиясы соған тәуелді болады. Сондықтан Қазақстандағы ұлттық бағытта кітаптарын шығып, және кенесарларын бір жасап болатын кезі, бұл 41 мен 51-дің арасы. Шаяхмет пен кімнің Ілияс Омаровтың кезінде болады оқиғалардың бәрі. Кейін бұлардың бәрі биліктен кетті. Тыныс шаруалар. Олар. В общем, 64-те Қаныш өлгеннен кейін сипат басталды ғой. Қарашы, осылардың бәрін мыналар жазды, осыншама. 500 ақ тираж. Қай хабар ол? Қой, жарайды. Мен кеттім.